қуанышты таңдарда жанымда бол. Жабырқаған кештерде ерке самал ескенде, көңілден бұл көшкенде жанымда бол. Жанымда бір болсаң жарық нұры. Намысыңды жанысаң, қорғаным деп танысаң, жанымда бол. Расымен де күл. Күлсең әлем сенімен бірге күлетін болады. Ал жыласаң сенімен ешкім бірге жыламайды. Деген екен Элла Уиллер Уилкокс. Үнемі жылы жымиып көңілді жүруге тырысайық. Амансыздар ма қымбатты телекөрермендер? Біз бағдарламаны бастаймыз. Баршаңызға қайырлы таң болсын, қадірлі көрермен. Ауыл менен қала тұрғындарына, алыс жақын туысқа, әр қазаққа біз амандық тілейміз. Өздеріңізбен дәл бүгін қайта қауышқанымызға бек қуаныштымыз. Сенім құдіретті күш, тауды да қозғайды. Бүгінгі таңды мығым сеніммен бастаңыздар деген тілегіміз бар. Армысыздар, құрметті көрермен. Баян, айнаны саған берейін. Рахмет. Әдемі екен. Таң атпаса айна қарап отқаным сәлемді ыңғайсыз дегенмен мен әдемі сөздермен бастағым келді да, айна тауып алдым. Бастысы бұл айнамен айтар ойыңды жеткізе алдық. Жеткізді. Менің ойымша көрерменге... Бірақ айнаға көп қарауға болмайды дейді. Адамның бар энергиясын, күш қуатын айна өзіне тартып алады екен. Көп қарамаймыз, бірақ орынмен. Қымбатты телекөрермендер, біз таң шопанды бастаймыз. Бүгін көретін қызықтарға шолу жасаймыз. Енді шаңдатпаған назар салыңыздар. Төр қаланың туған күніне тарту Жетісу жұрты мерейлі мерекеге орай лайықты сый жасады. Ол туралы бүгін біздің бағдарламада. Азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясында жаңа қызметтер іске қосылды. Енді біраз мәселені оңай әрі жылдам шешуге болады. Бұл туралы Мұрат Жұманбай хабарлайды. Суреттер сөйлейді. Астананың туған күніне арналған тағы бір шара. Бізден көріңіз. Дұрыс тамақтану ережесін білу артық салмақ мәселесін туғызбайды. Салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығының маманы дәл осылай дейді. Сұхбатты өткізіп алмаңыздар. Сонымен қатар, бүгінгі эфирде кино және шоу-бизнес жаңалықтарында назарларыңызға ұсынамыз.
Дәл қазір кезекті біз әріптесіміз Дина Алиге берсек деп отырмыз. Отандық шоу-бизнесте нендей қызықтар бар екен? Өте көп. Білейікші. Көрейік. Бұл апта жағымды жаңалықтарға толы. Әсіресе Eagles-дар үшін. Жанкүйерлер жарты жыл күткен жаңа сингл жарыққа шықты. Жігіттердің бұл жолғы бейне баяны да әдеттегідей тыңдарманның жүрегінен ойып орын алды. Барлығы желіде тағатсыздана тосқан клиптің көңілдерінен шыққанын жарыса жазып жатыр. Енді бейне баян жайлы айтсақ, өзгеше стиль, жеңіл рингтер. Бір сөзбен айтсақ, жаздық көңіл күй. 91 тобы бұл жолы да жарады. Мысығын көйлегін түймелер мойынғы дейін, соған қарағанда бүгінгі жағдайым қиын. Реншін дейсін ба, ей қоя ғой дейін, дайындап қойып едім саған жуға кейін. Бұл да негізінде көңілдің бір деңгейін, ең алдымен сенің қой. Өнер иелерінің дофамин атты альбомдары қашан толықтай жарыққа шығатыны әлі белгісіз. Десе де, Eagles-дарға құлақ қағыз. Жігіттер 31 шілдеден бастап Қазақстанның барлық қалаларына жеке концерттік тур жасамақ. Сүйінші Еркін Нұржанов кезектіре тәке атанды. Қызды болған әншіміз жағымды жаңалықпен бөлісіп телгерген. Ақпаян қызымызды шаңырағымызға алып келдік дейді. Ал желі қолданушылары әртісімізді жарыса құттықтап жатыр. Бізде сәбидің бауы берік болсын дейміз. Бірі қызды болып, енді біріміз бейне баян түсіріп, қуанышымыз етеленіп жатыр. Алайда таяқтың екі ұшы болатынын ұмытпаған да жөн. Айталық Айдана Меденова қазақ тілін білмей ұятқа қалды. Марапаттау берді. О, еще раз. Марапаттау берді, мен сол жерде. Немене берді? Марапаттады. Марапаттады, иә. И что дали статуэтку? Что, как это будет на русском? Ой, на казахском. Марапаттады, сол ғой енді. Статуэтка как на казахском? Сыйлықтың, может, как сказать, категорияларына, рамки? Стандартная. Талаптарына. Десе де көп ұзамай әншіміз өз инстапарақшасына айыбын өтейтін бейне жүктеді. Құрметті менің оқырмандарым, өнер сүйер қауым, қазір ғаламтор желілерінде мен туралы жаман ой-пікірлер таралып жатыр екен. Айдана Меденова қазақша сөйлей алмайды, өз ойын жеткізе алмайды, сұхбат бергенде ұят боқапты, статуэтка деген сөздің қазақшасын білмейді екен деген неше түрлі енді. Соған айтарым бар, мен орысша мектеп бітірсем де мен қазақша жақсы сөйлеймін. Әрине жаңылмайтын жақ жоқ, тек халықтың сізге деген көзі түзу болса болғаны. Ал бәз біреулер ғалымжан Молданазар қазақ әншілерін мүлдем тыңдамайды дейді. Ал бұл жайлы өнер иесі не айтар екен? Бала кезінен ауылда өскен, мен ең сүйікті әншім Мейрамбек Беспаев. Әлі күнге дейін және Орда тобы, Бақытжан Қажымұқанов, Құрмаш Маханов, А-студия өте мықты біздің әншілерді жақсы көрем, сүйіп тыңдаймын, әлі күнге дейін тыңдаймын. Иә, ауылда өскен қазақтың қара домалақ баласының олай айтуы мүмкін емес. Талантты әншінің айтқанына сенеміз. Бастысы қашанда жамандығымызды жасырып, жақсылығымызды асырып жүрсек болғаны. Ана.
Сонымен қымбатты телекөрермендер, әне-міне дегенше жаз мезгілінің екінші айында бастап кеттік. Енді біз сіздерге сауал жолдаймыз. Еңбек демалысын биыл қайда өткізесіз? Құрметті көрермен, жазғы демалысты тиімді өткізудің жолдарын айта отырыңыздар. Байланыс телефонымыз 75-72-22, Астана қаласының коды 71-72. Иә, мен білетін Таң Шолпанның көрермені, яғни басым бөлігі отандық туризмді қолдайды, оның ішінде ауыл-аймаққа жиі барады. Солай деп ойлап отырмын, хабарласыңыздар, мүмкін менің ойым дұрыс емес. Енді отандық туризмді дамыту мақсатында еліміздің қай өңіріне, нақты қай шипажайға барып демалуды кеңес бересіз? Хабарласыңыз, мүмкін біз білмейтін кереметтер бар шығар елімізде. Дәл қазір біз аңдатпаға үзілеміз, одан кейін Таң Шолпан міндетті түрде жалғасады. Иә, таңмен таласа оянған барлық көрермендерге қайырлы таң. Таң Шолпан бағдарламасы тікелей эфирдегі жұмысын жалғастырады. 7-ден 16 минут кетті. Қымбатты телекөрермендер, ұйқыдан тұрыңыздар. Жұмыс күні тек қана табысты болсын. Иә, тәуліктің сынан бір ақпар бере кетейік. Астанадағы нөмірі 13-ші және 57-ші мектептердің оқушылары әскери өмірмен етене танысуға мүмкіндік алды. 7-ші, 11-ші сынып арасында іріктелген шәкірттер кадеттік бағдарламамен дайындалады. Кішкентай курсанттар сабақтан кейін саптық, атқыштық, спорттық дайындықтан өтеді. Кадет сыныптарын ұйымдастырушылар 5 жыл бойы қатаң тәртіпке бейімделіп, әскери өмірдің қыр-сырын меңгерген балғындардың болашағына алаңдаулы. Олардың мақсаты кадет сыныбын бітірген түлекке әскери оқу орындарына түсу кезінде жеңілдіктер алу жолын қарастыру. Осы мәселе бойынша дөңгелек үстел ұйымдастырылып, шешу жолдары талқыланды. Бүгінгі дөңгелек столдың басты бағыты осы кадеттер 11-ші сыныпта аяқтаған кезде оларға оқуға түскен кезде қандай қолдау көрсетіледі. Сол әскери жаңағы біздің қарулы күштердің жоғары оқу орындары болсын, шекара қызметінің жоғары оқу орындары болсын, тағы да басқа жоғары оқу орындары болсын әскери, сол біздің кадеттерге қолдарында мен кадет сыныбын аяқтадым деген құжатпен барып тұрған кадетке қандай қолдау көрсетеді. Сол туралы бүгін біз осындай пікірталас жүргізіп бір келісімге келік дегеніміз. Иә, құрметті көрермен, сонымен қатар биыл ел ордамыз Астананың 20 жылдығын атап өтеміз. Мерейлі жыл расымен де, енді санаулы күндер ғана қалды, бас қала 20 жасқа толады. Мен шын жүректен әріптестер сендерді құттықтаймын. Астана қаласының 20 жылдығы құтты болсын, Назерке, құтты болсын, Баян. Астананың нағыз түпкі тұрғындарысыңдар ғой, иә? Біз ба? Сен сияқтымыз ғой. Болдық қой, бірге келдік енді. Небәрі 7-8 жыл болды. Біз қатар келдік негізінде, иә? Сол 2012 жылы қатты аяз болатын. Мен енді Таң Шолпанның әріптестерімен 12-12 ай. 3-12 болатын, есімде ерекше қалғаны, сол уақытта көшіп келдім. 26-12-12 де мен келдім. Сен келдің. Қазіргі кезде әріптестер. Баян, сен қай уақытта келдің? Мен 2011 жылдың күзінде келдім. Бұрындары Алматыны аңсап тұратын. Қазір Алматыда жүрсем, Астананы аңсап тұрамын, сағынам. Демек, өз үйіме айналып үлгерді. Қандай керемет. Дұрыс айтты. Себебі отбасымыз, үйіміз, жұмысымыз, әріптестеріміз бәрі Астанада. Алматыда енді тек атанамыз. Енді Алматы демекші, Баян демекші, Жетісу демекші, жетісулықтар. Назерке, сыйлық тарту өтіп жатыр Астанада. Дұрыс айтасыз, керемет оқиға болды. Жетісулықтар бас қаланың келбетіне көрік сыйлады. Әдемі тарту жасады, ал ол туралы біз емес, дәл қазір әріптесіміз баяндасын, бейне үзік әзірлеген екен. Көрейік. Бас қаламыздың туған күні тек мерекелік шаралармен ғана шектелмейді. Әр өңір елордамызға сыйлық жасап, сый көрсетеді. Мәселен, Алматы облысы аумағы 15 гектар болатын ауқымды саябақты сыйға тартты. Осыған дейін бұл парк Арай деп аталатын. Енді жетісулықтар саябақты тарихи мекенге айналдырып, атауында өз өңірлерімен аттас етті. Жаңа нысандарды президенттің өзі аралап, оң бағасын берді. Мына парк, елордадан былай жетісу парк деп аталатын болады. Сондықтан жетісудың барлық өңірінің қызық жерлері, туристік объектілері барлығы осы жерде көріп тұр. Мынау атымызда тұрған каньон, үлкен мына жетісудың суының бәрі ағып жатыр. Балаларға демалатын жер, сол жерде 5000 жылдық ағаштар бар, сонда салынып жатыр. Сондықтан мінекей Алматы облысының артистері келіп, біздің көңілімізді көтеріп жатыр. Бұл жерден жетісу жерінің ерекше нысандары мен ғажайып табиғатын көре аласыз. Алатаудың жеті жотасын көрсететін аркадан өткеннен кейін түйе жетектеген керуенге кез боласыз. Ол жетісудің ұлы жібек жолының бойында орналасқандығын білдіреді.
Шаған аллеясы, таңбалы тас пен шарын шатқалына да сапар шеккенде күй кешесіз. Су бұрқақтарының өзі Іле өзені мен Балқаш көлінің кішірейтілген нұсқасы бойынша салынған. Оған қоса сурет, мүсін өнерінің де сабақтастығына куә боласыз. Алматының апорты да саябақтың ажарын ашып тұр. Астана біздің қазақ елінің кіндігі, ордасы, ақ ордамыз осы жерде. Барлығы осы жерде түйінделген десек, сол Астана қаласының ең ортасында Жетісу жер жәннатының бүкіл бояуы осы саябақта деп ойлаймыз. Сондықтан бұл ынтымақ пен бірліктің, ырыс пен берекенің жері, жер жәннаты Жетісу десек, сол жер жәннатының бір көрінісі осы жерде. Бір сөзбен айтқанда, еңбектеген баладан еңкейген қартқа дейін демалуға барлық жағдай жасалған. Ойын алаңдары, тамақ ішетін орындар мен 70 көлікке арналған автотұрақ та бар. Саябақтың ашылу салтанатына жиналған халықтың қуанышында шек жоқ. Мен өзім жер жәннаты Жетісудан қонаққа келіп жатырмын Астанаға. Астананың 20 жылдық мерейтойына біздің Жетісудың Амандық Баталовтың жасап әкелген мына тарихқа толы сыйлығы көңілімізден шығып жатыр. Астаналықтардың көңілінен шығады деп ойлаймын. Астананың 20 жылдық мерейтойына арнап жасаған сыйлығы Алматы облысының. Сол үшін өте керемет. Кіреберісінен бастап Алатауының шыңдарын кіреберісіне орналастырған екен. Ол өте керемет бір өзі сондай бір көрініс болып тұр. Мына оң жағыңызда Балқаш көлі мен бәрі үйлесіп неге шарын шатқалына да келіп осы жерде нелерден сахнада көріністер қойып жатыр. Өте керемет. Астана еліміздің жетістігі. Бас қаламыздың гүлденуіне қаланың әрбір тұрғыны үлес қосып келеді. Иә, қазақ ұлтының ұлы тұғыры, алаш жұртының асқақ айбары. Ол біздің ару Астанамыз биыл 20 жыл. Тарих үшін енді қас қағым сәт, бірақ мынау өзгерістер өлшемі көз ілеспес жылдамдықпен жарысқан бүгінгі кезең үшін аз уақыт емес сияқты. Расымен де 20 жылдың ішінде ел кіндігі арқа төсінде осындай заманауи мегаполис бой көтереді деп ойламағандар көп болды, тіпті сенбеді. 2017 жылы қыркүйек айында мемлекет басшысы Астана қаласының 20 жылдығын мерекелеуді тапсырған болатын. Осы тұста айта кетсек, елорданың 20 жылдығын атап өтуге бағытталған мерекелік шаралар туралы толыққанды мәліметті 3w.astanaday.kz сайтынан білулеріңізге болады. Сонымен қатар, бас қаланың мерейтойы жалпы қалай тойланып жатыр? Астана тұрғындары мен қонақтарын қандай қызықты шаралар күтіп тұр екен? Бірге білейік. Күні кеше жастар сарайында елордамыздың 20 жылдығына арналған менің сүйікті Астана фото байқауының ашылу салтанаты өтті. Аталмыш шара бас қаламызда осымен 4-ші жыл қатарынан өткізіліп отыр. Шығармашылық саласында осы айналысы жүрген фотосүрешілерге ерекше көңіл бөлетін себебіміз, бұлар Астананы күннен күнге жаңағы сәнділік жағынан қаралсақ, адам, жай адам баласы көрмейтін көздерінің ерекшелігін біз көре аламыз. Сондықтан мен айтар едім, конкурсқа келіңіздер, Астанаға деген махаббаттарыңыз одан ары қарай жаңағы сүйіспеншіліктеріңіз арта береді деп өзім ойлаймын. Байқауға 70-тен аса үміткердің еңбегі ұсынылды. Олар жыл бойы Астанамыздың әрбір көрінісін қалт жібермей, ерекше туынды шығару үшін еңбектенген. Талапқа сәйкес қатысушының тек 3 сурет ғана ұсынуға мүмкіндігі бар. Үздік еңбектер 3 аталым бойынша іріктеледі. Бұл байқауға жыл сайын қатысып келемін. Сол себепті болса керек, Астананың әрбір сәтін жаттап алдым. Ол менің көз алдымда өсіп, өркендеп келеді. Әрбір сурет түсірген сайын мен оның жаңа қырын ашқандай боламын. Байқау жеңімпаздары Астананың туған күнінде марапатталады. Ал сынға түскен еңбектерді тамашалаймын десеңіздер, Жастар сарайының көрме залы 15 шілдеге дейін ашық. Иә, расымен де қазір Астана қаласында тіпті шет елден, басқа өңірден келген қонақтар менің ойымша уақытын жеткізе алмайтын шығар қыдыруға. Баратын жері өте көп. Міне, тіпті күні кеше ашылған Қазақ еліне мың алғыс монументі жайында Егемен Қазақстан керемет деп мақала білдірді. Дамудың кілті бірлікте дейді. Қандай әдемі сөз, иә, расымен. Иә, расында да баратын көрікті жерлер жетерлік. Күн санап емес, сағат санап көбейіп жатыр. Ботаникалық бақты аралап көрді. Елбасы ботаникалық баққа барды. Сондай-ақ Астанада Алматы балабақшасы ашылды. Егемен Қазақстан керемет тақырыптарды арқау етіпті. Жазып отыр, иә. Және бізде ең керемет көпірдің ашылуы. Иә.
көпір расымен де астаналықтар үшін керемет сый болды. Бұрын, бірнеше жыл бұрын біз келгенде Елордаға, мен ойымша жаңағы бейбітшілік және келісім сарайы, Бәйтерек, одан кейін хан шатыр, иә, баратын жерлеріміз сол еді ғой, экспо да жоқ ол кезде. Былтыр экспо салынды деп қуансақ, биыл енді қаншама керемет нысандар бой көтерді. Құрметті көрермен, міндетті түрде Елордаға мерекені тойлауға келіңіздер. Былтыр мерекеде Елордаға келген біздің өңірлерден туыстарымыз биыл келетін болса, тіпті танымай қалатын шығар Елордамызды. Сондықтан да келіңіздер, біз сіздерді құшақ жая қарсы аламыз. Қымбатты телекөрермендер, еңбек демалысын биыл қайда өткізесіз? Біз бүкіл мүмкіндікті сіздерге айтып отырмыз, Астанада өткізу керек. Расымен де жазғы демалысты тиімді өткізудің жолдары қандай? Сіздер айтып отырыңыздар. Байланыс телефоны 75-72-22. Өзге өңірден хабарласқан көрермендер үшін Астана қаласының коды 8-71-72. Мархабат, бізге хабарласыңыздар. Жансерік, айтып ау жиғанша хабарласқан көрермен бар. Байланыс қосайық. Өкінішті, жүріп кеткен екен. Иә, бірақ көрермендеріміз алдағы уақытта хабарласады деген сенімдеміз. Біз Елорданың әдемі нысандарын айтып мақтанып отырмыз, сіздерді шақырып отырмыз. Ал сіз тікелей эфирге хабарласып, өз өңіріңізді айтып мақтансаңыз болады. Дәл қазір шағын аңдатпа. Құрметті телекөрермендер, арнамызға жаңадан қосылып жатсаңыз, баршаңызға қайырлы таң дейміз. Айтып өтейік, мереке күндерінде, яғни 1 мен 4 шілде аралығында 2-ші Құралай халықаралық фестивалі өтеді. Әлемге әйгілі қуыршақ театрлары, мамандары Елорда төрінде бас қосады. Осыған орай біздің студиямызда арнайы меймандар келіп үлгерді, жайғасты. Байқасаңыздар, өзінің көрсетілімі нөмірін бастап та кетті. Таныстырып отырайық, Рони Альберт. Good morning. Театрының әртісі, good morning. Welcome to Astana. Бельгиядан арнайы келген Елордаға, және де Антонов Виктор Петрович Қуыршақ театрының суретшісі, суретші-технолог, Ресейден келіп отыр бұл кісі. Қош келдіңіздер. Өздеріңіз көргенімізге өте қуаныштымыз. Астана қаласына қош келдіңіздер. Біздің қаламыздың 20 жылдығы, Елордамыздың 20 жылдығы құтты болсын. Поздравляю вас. Спасибо. Is your first visit in Astana? No, it's already my second time, so I'm very happy I'm here again. And tell me about your feelings about Astana, your own opinion about our capital. I like the Asian people all the time. They are inside of my heart. So they are very kind and we are very warm people. Азиялықтар маған ұнайды дейді, олар әрқашан менің жүрегімде дейді. Very friendship. Very friendship. Very friendly. Ең алғаш қашан келуі Астанаға? Алғашқы келуі қай жылы болды? When did you come to Kazakhstan, the first visiting to Kazakhstan? Last year for the first festival. Алдыңғы жылы бірінші фестиваль. Алдыңғы жылы бірінші фестивальға келдім. Бұл менің екінші фестивалім. Бір жылдың ішінде Астана қалай өзгерді? Қандай көңіл күйде? Алдыңғы жылы қандай әсерде болған? Биылғы келуі қандай ерекше әсер сыйлап жатыр екен? How does Astana change it since the first visiting? What changed here from the first visiting? What changed here? And your impression about Kazakhstan? I don't know, because I only watch the children, because I love the children from all over the world, especially the Astana ones. Мен бүкіл әлемдегі балалардың барлығын жақсы көремін, әсіресе Астананың балаларын жақсы көремін дейді. Виктор Мырза, сіз Астанаға қаншалықты жиі келесіз? Жалпы Астана сізді несімен таң қалдырды? Аударасыз ба? Аудара беріңіз ақыры енді, аудармашы оқып студиямызда. Когда вы пришли в Астана первый раз? Да, я первый раз в Астане. Бірінші уақытым Астанадағы, Қазақстандағы бірінші уақытым дейді. Және... Впечатлений много. Впечатлений? Әсерлер өте көп, таңғалудамын. Абсолютно такой вот... А вы видели Астану через интернет или через... Я как-то вот по новостям, может быть... Ну, мельком я что-то видел, но все-таки это немножко. Сейчас я увидел весь город, и он абсолютно новый. Барлық қаланы көріп таңғалып отырмын. У меня... Я был в Бразилии, в столице Бразилии. Вот. И это тоже абсолютно новый город, но также построенный с нуля. Астана, но Астана произвела на меня больше впечатлений. Мы сами удивляемся, не то что гости. Скажите, пожалуйста, чем вы обрадуете столичных детишек? Какие у вас номера? Ну, у меня мой сольный спектаклик такой вот. Давайте покажем. Цирк на нитях, это марионетки. В России, ну, вообще, как бы, это достаточно такой редкий жанр. Сложный. Да, ну, марионетка считается самой сложной.
Мен әдетте осы жіппен билейтін қуыршақта да ары кетсе 4-5 ақ жіпті көрушеді. Мұнда біраз жіппен тартылған. Не знаю, сколько нитей, я никогда не считал их. Не должно быть больше, чем нужно. А сколько, ну не знаю. Тамашалаймыз ғой номерде, мүмкіндік бар ғой тамашалауға қазір, иә? Минимально должна быть одна. Одна минута. Чем больше нити, тем больше эмоций, да? Как вам удобно будет, сюда войти или как? Чтобы показать, да. А куда скажете, я туда. Ну давайте, чтобы... Сюда давайте вводим, сюда, чтоб... да. Мы вам фон создадим. Нет, прямо на столе. Прямо на столе, да. На столе, не знаю, как-то, наверное, не очень удобно. Тогда можно будет сюда да, даже да, войти, вот, да, и, давайте. Да, и куколка будет лучше видна. Да, вот, да. Вот, вот так да. Вот. Можете как чуть... зовут нашу куклу? Вот сюда можете встать. Ой. Да, вот, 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 вот так вот. Музыку бы сюда, да, еще? Так, музыку. Браво! Браво! Тамаша! Қандай керемет, тіпті біз өзіміз былай билей алмаймыз, ал бұл кісі қуыршақты осындай деңгейде билейді жатыр, Назерке. Кетті қараққа, қараш. Қандай керемет. Негізі айтып отыр ғой, Виктор Мырза, бұл марионетка мен жаңағы көрсету ең қиын жанр болып есептеледі екен қуыршақ театрында. Енді керемет, мы восхищены. Спасибо. Кәдімгідей балалық шаққа бір саяхат жасағандай болып жатсыр, мына музыкасының өзі, әуеннің өзі бір әдемі екен, иә? Енді біз келесі мейманымыздың өнерін тамашаласақ қайтып. Міндетті түрде бізде Ронни Альберт мырзаның өнерін тамашаласақ деген. Қандай өнер көрсетеді? Бұл біреу тұру. Қандай нөмір? Қандай what kind of number are you going to show? You know, in the puppet theater you have many styles and many ways how to do this. Оны көрсетудің көптеген жолдары бар бұл өнерде дейді. Әнді? So for Victor, the manipulation and the puppets and how master he is in the manipulation. Yeah. For him is the most important. For me, yes. The story is the most important. Бұған ойыншық, бұған осындай куклаларды көрсеткен өте маңызды дейді, бірақ маған история. So I make like a drama theater with a real drama story, but for children. And my instrument is a puppet. So you just ask me how I feel about Astana. I say, I love the children. So in this story, which I play on this festival,
this little guy, this little black chicken, is the most important. And he's different from the rest. And I'm a farmer. I'm not normally dressed like this in the morning. Мен драмалық театр көрсетейін деп жатырмын, бірақ бұл балаларға және де бұл неде мынау балапан өте маңызды, бұл сол жайлы болайын деп жатыр. Және мен фермермін және мен барлығының әкесімін дейді. But I like the yellow. Маған and he's the black one. So I don't like him. But маған қара ұнамайды дейді. And he will look for his papa. Және ол өзінің папасын, әкесін іздейін деп жатыр. So he will look for everything which is black. Like the little woof dog with the black and the white. And he will go around for this to look for his papa. So in the decor, I have all kinds of thing who can make the little dog. So he can play together with the little dog in the decor. Here is no decor, it's television, but in the decor. Yeah. Енді телевизиялық мүмкіндіктерімізге қарай бізде жаңағы декорация жоқ деп жатыр, бірақ мүмкіндігінше көрсете берейік. Yes, of course, I will show some. Бұл қап-қара нәрсеге ұқсайтын, барлығын іздейін деп жатыр. Иә, бұл ата-анасыз деп жүр ғой мына қыз. Сондықтан өзіне ұқсайтын жаңағы қара түстілердің бәріне бар. Сенің тіліңді түсініп отырған азат. Папа. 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 Уф. Папа. Папа. Уф. Папа. Уф. Папа. So all the time is like this. I'm the papa, I'm this. And everything is in the decor. Like here is the little house. But is the cat. You see? It's cat or tiger? Бұл мысық. А, мысық па? Мысық. And go outside. Is the cat. So everything from the decor will also be the little one. And all the time, this little fellow, whatever will be looking, is my papa. Яғни елордалық балапандарға ұсынатын қойылым осы турасында болады. Яғни мына қара балапанның өз әкесін іздеуі. Бұл шамалы ұзағырақ болады. Ол әкесін көбірек іздейді. Және де соңында барлығы бірге дос болады. Керемет, нағыз өнер адам екен. Осындай болу керек қой. He will look all the time. He will look where is the papa. Әрқашан әкесін іздейді. Сонымен құпия болмаса, соңында таба ма әкесін? What will be at the end? At the end, of course, it's a little chicken. Chicken have no papas. Sorry. Кішкентай балапанда әкесі жоқ. Кешірім сұраймын. But at the end, all the animals, which are six or seven, yeah, six or seven, he will save the farm against the naughty fox. Мұнан негізі бар. They will be like one. So it means it doesn't matter if you are different, as long as you belong to one family, yes, to one group. Yes. Like in Astana, it does not matter if you're really Asian or you're some Kazakh or you're some Russian root. If you're part of the family, yes, we agree it's with okay. You. Yeah. This is the difference between Victor and other puppeteers. For me, the drama. Ештеңеге қарамастан барлығымыз бірге бір халық болуымыз керек, бір бірімізді сыйлап, бір бірімізді құтқарып жүруіміз керек. Мысалы, Қазақстандағыдай бүкіл ұлт бар, бірақ біз барлығымыз отбасы болып жүруіміз керек. Қандай ерекше эмоция алдым. Расымен де мынау театрдың мен спектаклімде қуыршақ театрда қатты барым келіп отыр. Тіпті ерекше көңіл күй сыйлайтын азамат ретінде керемет әртіс екенін мойындайтынымыз рас. Спасибо. Сізге де көп рахмет. Рахмет. Тағы да бір хабарлау өтсе, қай күні қаншада, жалпы билет құны қанша тұрады, қол жетімді ме? Қай жерде болады? Қай жерде болады? Мысалы, бұл Республика даңғылы жағын білесіздер, сол жақта қуыршақтар театры болады. Сол жақта азаңғы 8-лерде, 9-ларда басталады. Бұл негізі бір күнде 5 немесе 4 көрерменге байланысты. Көрерменге байланысты және де билет құнын негізі білмедім өзім. Оны жарайды, кез келген қазір әлеуметтік желіден хабарласуға мүмкіндік бар, интернеттен де қарап тауып хабарласуға мүмкіндік бар. Енді Астана қаласы 20 жылдығымен құттықтап өтсе, ең алғаш сөзді біз енді Виктор мырза өзіңізге берейік. Бір ауыз құттықтап, ерекше көңіл күймен
ерекше. Қалай дегенмен көршілес елдің келген біздің өкіліміз ғой, енді ең жақын көршіміз. Ваше поздравление. Ко дню столицы. У нас 20-летие, вы, наверное, в курсе. Рахмет. Поздравляю. Вообще, как бы, это такой подвиг сделать такой город красивый, новый. Я просто... Вы должны гордиться таким. Мы гордимся? Мы гордимся, да. Таким вообще, как бы, я восхищен просто. Я вас поздравляю. Рахмет, көп рахмет. Қош келдіңіз дейміз, әрдайым келіп тұрыңыз Астанаға. Қазақстанға біз әрдайым сізді қарсы алуға қуаныштымыз. Хадиджа Астанаға, всегда рады болам. Спасибо, рахмет. Сіздің құттықтауыңыз болса. And congratulations on independence 20 years with Kazakhstan. Yes, and I'm very happy when the people has their own identity, like the little black chicken. So I'm very happy with this. I have a lot of Kazakhstan friends and I hope in future all around the globe will respect more and more Kazakhstan and bravo 20 years Kazakhstan. Браво, браво, браво. Бүкіл әлем отбасы болады деп үміттенемін дейді. Жалпы өнер тілге, дінге бөлінбейді деп үнемі біз айтып отырамыз, ол ортақ дүние. Осындай біздің мерейлі тойымызда келе беріңіздер, қуаныштымыз. Ерекше энергетика бір әсер сыйлағандарыңыз үшін рахмет. Қымбатты телекөрермендер, бүгін таң шықпан төрінде қонақта Қуыршақ театрының суретшісі, суретші технолог Санатая Маска ұлттық жүлдесінің иегері, ресей және әлемдік театр фестивальдерінің жүлдегері Виктор Антонов мырза. Және де сондай-ақ, енді атауы қиын екен, атауы сәл қиындау, әлемдік Бельгиядан арнап келген қонағымыз Қуыршақ театрының әртісі Ронни Альберт мырза. Thank you a lot. Рахмет. You're welcome. Thank you for inviting me in your beautiful city. Шақырғандарыңызға рахмет, және де қалаларыңыз өте керемет екен. Көп рахмет. Алғыс білдіреміз. Қымбатты телекөрермендер, таң шықпаннан алыстамаңыздар. Әсем ән тек қана сіздерге арналады. Қабыл алыңыздар. Thank you very much. Мен
Қымбатты телекөрермендер, Әсем ән тек қана сіздерге арналды. Арнамыздан алыстамаңыздар. Мынау жерде менің қолымда не бір дүниелер өте көп. Міне, бұл не үшін дейсіздер ғой? Бірер минуттардан кейін нақтырақ айтсам, аңдатпадан кейін толық ақпарат беремін. Сол үшін бізден алыса күтпеңіздер. Ерекше лайфхак сіздерге пайдалы кеңестер ұсынамын. Сол үшін бізбен бірге болыңыздар. Қымбатты телекөрермендер, Таң шопан бағдарламасы тікелей эфирде жұмысын одан әрі жалғастырады. Бізбен бірге болыңыздар. Сөз басында аңдатпаның алдында айтып өткенімдей, мен сіздерге ерекше мерекелік көңіл күй сыйлауға дайынмын. Сонымен қымбатты телекөрермендер, мұнда бұл үй жағдайында әдемі кішкентай балаларға арналған ерекше көңіл күй сыйлайтын дүниелер. Қарапайым ғана түрлі түсті қағаздарды аламыз. Міне. Түрлі түсті қағаздар. Осыларды аламыз, жақсылап тұрып, майдалап тұрып, енді мүмкіндігінше өте майда болу керек. Барлығын түгелдей қиып тастаймыз, міне, былайынан. Әдемілеп тұрып қиып тастаймыз, жақсылап тұрып. Міне, осылайынан қиып аламыз, міне, мен бағана жардаман уақытында дайындап үлгердім. Қиып аламыз, одан кейін мүмкіндік болса, прозрачный дейміз ғой, көрінетін ерекше шар табамыз. Осы шардың ішіне жақсылап тұрып, біз қымбатты телекөрермендер мынау дүниелердің барлығын саламыз. Мүмкіндігінше көп қылып салу керекпіз бұның ішіне. Әдемі қылып тұрып салу керекпіз. Уақыт тығыз болғандықтан мен енді салып көрейін, тағы да сәл салайын қазір. Жақсылап тұрып салып аламыз. Мереке күндері, туған күн күндері, үйде бір әдемі кеш болса, қолдан осындай. Тіпті, саябаққа балаңызбен бірге шыққан кезде осы үйде дайындап берсеңіз де болады. Міне, жеткілікті. Енді осын аламызда үрлейміз, қымбатты телекөрермен. Жақсылап тұрып үрлейміз. Сонымен, ал кеттіген деше, міне. Аха, міне, жеткілікті. Жеткілікті. Бұның басын жай ғана қымбатты телекөрермендер. Біз байлай салайық қолмен, жылдамдатып. Сонымен қолмен байлай саламыз да, бұл жерге мынау бір әдемі жақсылап тұрып мынаны іле салсақ болады. Міне, қымбатты телекөрермен. Осында әдемі шар, ал мынау әдемі турбочкалар не үшін тұр дейсіздер ғой. Бұлардан біз қолға ұстайтын керемет дүние жасасақ болады міне. Таяқшаларды бір-біріне жалғастырамыз. Біреу. Қане келесін қазір жалғастырамыз. Сонымен барлығын жалғастырып шығайық. Міне, келесін жалғастырамыз. Сонымен, самаймен былай қой енді, бұл қолдан жасалған, аны жақсылап тұрып байынан байлап қоямыз. Қымбатты телекөрермендер, ішіне қағаздағы салу себебіміз, міне байқасаңыздар, әдемі болып көрінеді. Енді мына матамен жақсылап тұрып, сүртін барлығын сүрткен кезде, мыналар жабысу керек. Міне, қағаздың барлығы электрленеді де, осылай. Мектеп күндері естеріңізде болса, кәдімгі мына ручканы былай басқа бит-бит-бит-бит-бит-бит-бит алушы едік та, қағаздарды былайынан жабыстырып алушы едік қа, міне былайынан, міне, байқасаңыздар қымбатты телекөрермендер. Сол сияқты мына шарды қараңыздар шыққандай әдемі болды, міне. Бұл қарапайым, қуаныш, туған күн, кеш, әдемі кештерге арналған лайфхак болды қымбатты телекөрермендер.
Ал біз бұдан ары қарай жалғастырамыз. Біздің пайдалы кеңестер мұнымен таусылмайды. Автокөлік жағдайында қандай ерекше пайдалы кеңестер бар? Біз алдағы бейне көріністен бірге тамашалаймыз. Бізбен бірге болыңыздар. Көлігіңізге май құятын кезде ол қозғалтқышқа төгіліп, жағымсыз иіс шығаруы мүмкін. Бұл олқылықтың орнын толтыру үшін қарапайым қағазды дәл бұлай орап, май құятын құрылғы жасап алыңыз. Бензин багіне жағармай құю да қолайсыздық туып жатады. Бұл жағдайдың шешімін табу үшін сусын құтысын мынадай етіп қиғаштап кесіп алыңыз. Содан соң көлік бакіне орнатып, жанармай құюға болады. Сонда бензин сыртқа төгілмейді. Жазғы уақытта көліктің жиі қолданысқа түсетін құрылғыларының бірі әйнекке су шашқыш. Бұл құрал істен шығып жатса, жөндеу орталығына барып шығынды алып жатамыз. Олай болмас үшін инемен, не болмаса жіңішке кеңсе қыстырғышпен су шашқыш құрылғының ернеуін еппен тазалап көріңіз. Құрылғының саңылауы тазаланған соң жақсы жұмыс істейтін болады. Осы әдісті жиі қолданып тұрсаңыз, құрылғы саңылауы қоқысқа толмайды. Кеңесіміз кәдеңізге жарасын. Я, құрметті көрермен, біз бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Инстаграмның ең танымал әрі сәнғой әжелері кім? Сіз білесіз бе? Я, өздерінің жеке парақшаларында 500 000-нан астам оқырмандары бар. Бұл зейнеткерлер әлемдегі ең белгілі модельдік агенттіктерде жұмыс істейді. Я, мен 20 жаста емеспін, бірақ ондай жаста болғым да келмейді. Бірақ мен мықтымын, әрі суретімді жүктеген сайын, мен осы жайында ойланам дейді 64 жастағы Лин Стейлер. Ал 63 жастағы Сара Джейн Адамс біз тыныштыққа кетуді жоспарлап отырған жоқпыз дейді. Яғни біз әлі де тыныштықсыз шулап тұрып өмір сүреміз дейді ғой. Мен әлеуметтік желіні өзімнің өмірім жайлы ашық алаң ретінде қолданамын депті 60 жастағы Иен Корел. Қандай сұлу. 60 пен 80 жас аралығындағы бұл әжелердің бір ғана ұстанымы бар. Әдемі өмір сүру, әдемі қартаю. Кейін болашақта Назерке мен Баян. Мен әлі қартайған жоқ, мен әлі әлеуметтік желіде отырамын деп. Иә, ең бастысы жаныңыз аман болсын, сол күнге жетейікші. Әлеуметтік желіде сен де сұлу болсын, Баян. Билеп тұрған әжелердің байымдамаш суреттері бар ғой. Сен де сұлу болсын. Расында жаңағы әжелерге сәл пәл ма, сен ше сен? Мен красавчик болдым. Иә, сымбатты ата боласың, иә? Жақсы, ата әже болуды бәрімізге жазсын. Ал жаңағы әжелерге жарайсыздар дейміз әрине. Біле білсек, қазіргі уақытта әдемі қартаюда бір уақыт. Ал біз кезекті осы тұста кино әлемінің жаңалықтарына береміз. Сәлден кейін. Кино әлемінің, иә, жаңалықтарын сәлден кейін тамашаласақ, Баян, қарсы болмасаң әрине. Негізі Жансерік кино афишада еліміздің отандық режиссерлердің ұсынып отырған жаңа туындылары да өте көп. Мәселен, қазіргі уақытта енді көбімізге Инстаграм желісінде таныс болған Анар Батырхан дейміз. Иә, білесіздер ғой Анар Батырханды. Өте ашық, ақкөңіл қыз сондай. Иә, солардың ұсынған фильмдері көрерменге жол тартады. Сондай ақ қазір Евразия кинофестивалі өтіп жатыр Елорда төрінде. Қызыл кілем мен барша кино жұлдыздары, еліміздегі танымал кинорежиссерлер осы фестивальға ат салысуда. Ал дәл қазір бізде кино әлемі, қымбатты телекөрермендер айдары, сонымен бейне көріністі бірге Қазір кино түсірілімі бұрынғыдай табиғат аясында немесе қымбат декорациямен жабдықталған алаңдарды өтпейді. Олардың орнын аса қолжетімді. Фильм жасауда теңдесі жоқ хрома кей басты. Ол арқылы авторлар әлемдік прокатта бірнеше миллион табыс әкелетін картиналарды студиядан шықпай-ақ түсіретін деңгейге жетті. Бұл да заманауи кинематографияның кішігірім құпиясы.
Хрома кей, немесе грин скрин бірнеше картинаны бір композицияға біріктіретін әдіс. Оны жасау үшін жасыл немесе көк түсті мата, компьютер және шексіз фантазия керек. Қазіргі кино мамандары студия қабырғаларын жасылға бойып, ол жерден не түсірсе де өздері білетін құдіретке ие. Аспанда қалықтайды, ғарышқа сапар шегеді, тіпті суға сүңгиді. Яғни алдымен өзіңізді камераға түсіріп алсаңыз, кейін монтажда хрома кей арқылы артыңызға кез келген фонды қоя аласыз деген сөз. Керемет емес пе? Хрома кейге не үшін жасыл фон қолданылады деген заңды сұрақ туады осындайда. Себебі жасыл түске жарық аз жұмсалады және адамның киімінде бұл түс мүлдем кездеспейді десек те болады. Фильм түсіру барысында костюмерлердің де көмегі қажет ақ. Себебі актердің киімінде жасыл түс кездессе жылтырап, түсірілімге айтарлықтай кедергі келтіреді. Бұл өте маңызды процесс. Хрома кейдің пайда болуына ең басты себеп ол үнемдеу. Я 80 жылдары америкалық кино мамандары қымбат декорация қойылған. Бірнеше метрлік биіктігі бар павильондар тұрғызғанша, арзан бағаға жасыл мата сатып алып, қабырғаға іліп тастауды құп көрді. Сөйтіп, қиялдарына ерік беріп, небір блокбастерлер мен фантастикалық киноларды өмірге әкелді. Иә, демалысты қызықты әрі сәтті өткізудің тағы бір жолы міне кино әлемі. Қымбатты телекөрермендер, айдарында көрсеткенде ерекше жаңа туындыларды тамашалауға шақырамыз. Демалысқа киноға барыңыздар, астананы аралаңыздар, демалыс жақсы өтсінші, керемет болады. Иә, бірақ осы демалыста біз демалмайтын сияқтымыз, иә? Маусымды қорытындылаймыз. Жиналыс болады. Шіліңгір шілде, көпшілік демалып жатыр, ал біз қайнаған қызу тіршілігімізді жалғастырамыз. Бізді аңдатпа, одан кейін жұмыс жалғастырамыз. 8 сағат 11 минут елордамызда Астанадан Қазмедиа орталығынан сөйлеп тұрмыз. Ал қазір сөз тізгінін Алатау баурайындағы әріптестерімізге береміз. Берік Көшербек менімен тікелей байланыста. Берік, қайырлы таң, сөзіңізде. Рахмет Астана, рахмет Баян. Тұрақты көрермен амансыздар ма? Таңғы уақытта ұлттық арнаны қосып, таңшолпанды көріп отырып шай ішкен адамның күні бойы жолы болады дейді. Ендеше біз сәттілік тілейміз, төрімізден құт береке қашпасын. Баршаңызға тағы да қайырлы таң, тікелей эфирде Таңшолпан Алматы студиясынан жалғасуда. Біздің студиямыздың құрметті меймандарымен таныс болыңыздар. Алматы қалалық салауат өмір салтын қалыптастыру орталығының маманы, алдын алу және психоәлеуметтік көмек кеңесінің меңгерушісі Лаура Бақтбайқызы. Сәлеметсіз бе? Және Алматы қаласы студенттер емханасының жалпы тәжірибе дәрігері Жазира Ерланқызы. Қайырлы таң. Қош келдіңіздер. Енді бүгін денсаулық жайында әңгіме өрбітеміз ғой, өздеріңіздей дәрігерлермен. Денсаулық ол басты байлық, баршамыз үшін үлкен аманат екені белгілі. Денсаулықты күтудің негізгі бағыттары ол дене белсенділігі және дұрыс тамақтану. Солай емес пе? Әрине солай. Дене белсенділігі біздің өміріміздегі ең маңызды, жаңа денсаулығымызды сақтаудағы әсерін беретін ең маңызды шара болып саналады. Дене белсенділігі дегеніміз не? Ол калорияны жоятын, энергияны жұмсайтын, денсаулықты нығайтатын белсенді қимыл қозғалыстарын айтуымызға болады. Күнделікті мысалға біз таңертеңмен тұрғанда гимнастикадан бастауымыз керек, таңғы жаттығулардан бастауымыз керек. Ол біздің денсаулығымызға өте жақсы әсер етеді, көптеген аурулардың алдын алуға өз ықпалын тигізеді. Енді таңғы жаттығу деп отырсыз, оған көп адамның қазір енді уақыты бола бермеуі де мүмкін, таңертең уақыт сымырап тез өтеді. Ең қысқа деген таңғы жаттығу қандай болу керек және қандай жаттығуларды жасаған дұрыс таңертең? Таңертеңмен ең қысқа деген бір 15 минут болу керек. Ол керіліп созылу, отырып тұру, бір орында бір аяқпен секіру, сондай да жаттығуларды жасауымызға болады. Ең кем дегенде 15 минут жасаймыз. Ал енді өзіңіз, Жазира, осы жаттығуларды жасайсыз ба? Әрине жасаймын. Маған денсаулығым өзіме керек, сондықтан таңғы жаттығуларды жасаймын. Сіздей дәрігерлер ең бірінші кезекте үлгі жасап көрсету керек қой, көпшілікке. Жақсы, енді дұрыс тамақтану жайында да Лаура Бақтбайқызы өзіңіз айтсаңыз, дұрыс тамақтанудың негізгі қағидалары қандай? Салауатты өмір салтының негізгі кепілі ол ең бірінші дұрыс тамақтану болып табылады. Дұрыс тамақтану арқылы біз ағзамызға ең үлкен жаңағы пайда алып келеміз. Оның яғни ең
пайдалары қандай? Ол ең бірінші біздің иммундық жүйеміздің жоғарылауына, дене келбетіміздің әсем болуына, көрікті болуымызға, ағзамыздың қоршаған орта факторларына қарсы тұру қабілетінің жоғарылауына, сәнді және келбетті болуына және жаңа ағзамыздың дұрыс жұмыс істеу қабілеттілігін қарсы тұру қабілетінің жоғары болуына алып келеді. Дұрыс тамақтанудың негізгі ережелері бірнеше ережелерден тұрады. Олар ең бірінші тамақтанар алдында үстелдің үстінде дұрыс отыра білу керек. Ең бірінші кезекте осыдан басталады, иә? Ең бірінші кезекте тік отыруымыз керек. Тік отыруымыз керек, яғни қасықты дұрыстап ұстауымыз керек. Және тамақтанар алдында сыртқы факторлар, яғни теледидар, телефон сияқты нысандардан аулақ болуымыз керек. Себебі ол жерде түрлі жағымсыз жаңалықтар естіген жағдайда ол біздің асымыздың қортылуына кері әсерін тигізуі мүмкін. Және тамақтанар алдында тамақтанып жатқан кезде шайды қолданбауымызды сұраймыз. Себебі біздің қазақ халқымыз шайды өте жақсы көреді ғой. Шайды тамақтанғаннан соң 30-40 минуттан соң қолдану керек. Себебі шайдың құрамында темірді ыдырататын ферменттердің болуына байланысты ол астың қорытылуына кедергі жасайды. Тамақтанған кезде асты көп шайнауымыз керек. Яғни ас қорыту жүйесі ол бір-бірімен байланысты болғандықтан, ауызда дұрыс шайналмаған ас қорыту жүйесіне түскенде ол дұрыс қорытылмауы, яғни ағзаға дұрыс сіңбеуі мүмкін. Ол түрлі ас қорыту жүйелеріне немесе онкологиялық ауруларға алып келуі мүмкін. Жақсы, осы жерде енді шай туралы айтқаныңыз ерекше назар аудартады. Барлығымыз енді қазақ халқы тамақ ішкеннен кейін бірден шай ішеміз, оны жасыратыны жоқ. Бұл қабылдаған тағамның бойға сіңуіне, таралуына сонда кедергісін келтіре ме? Кедергісін келтіреді, яғни себебі шайдың құрамында темірді ыдырататын ферменттер болғандықтан, ол ағзаға келіп түскен ас, ол бірден қорытылып кетеді де, ешқандай сіңбейді. Яғни біз тағам арқылы түрлі ақуыздарды, белоктарды, аминоқышқылдарды, ферменттерді, витаминдерді аламыз ғой. Ал шай оны бірден ыдыратқандықтан, ол дұрыс ағзаға сіңбейді. Ол жаңа тұтынған астың ешқандай пайдасы жоқ болып қалады. Жақсы, ал өзіңіздей дәрігерлер сонымен қатар күніне 5 рет тамақтану керек деп айтып жатады. Содан кейін тағы бір естігенім, таңғы асты тастама, түскі асты досыңмен бөліс, кешкі асқа қарама деп те айтып жатады. Осы жайында не дейсіз? Осы жайында өзім айтар қосарым, әрине біз дәрігерлер науқастарымызға күнделікті 4 рет тамақтануды ұсынамыз, яғни таңертеңгі ас, түскі ас, түстен кейінгі ас және кешкі ас. Әрбір астың өзінің белгілі бір параметрлері бар. Ара қашықтығы 4-5 сағатты құрайды. Яғни жиі-жиі біз науқастарымызға ұсынамыз, жиі-жиі және тез тамақтануды ұсынамыз. Яғни ағзаға сіңімді тамақтарды өзім жаңа пациенттерге тағайындаған кезінде көп пайдалы тамақтарды ұсынамын. Яғни оларға аминоқышқылдарға өте бай, ақуыздарға бай, тез қорытылатын жеміс жидектерді көп тұтынуды айтамын. Себебі ол ішекке сіңірілуі өте жақсы, қорытылуы да жақсы және ішектегі микрофлораны қайта қалпына келтіргендіктен ешқандай зияны жоқ болып табылады. Жақсы, енді Жазира Ерланқызы, сіз енді дене белсенділігі жайында айтып отырсыз ғой. Спорт салауатты өмір салты, жалпы спорт денсаулық кепілі, иә? Ал спорттан мүлдем алыс адамдар ең бірінші кезекте жаңа таңғы жаттығудан бастау керек дедіңіз күнделікте. Одан бөлек тағы да бір спортқа көңіл бөлсем деген адам қандай дене белсенділігін қолға алуы тиіс? Дене белсенділігі ол ең оңай түрі ол жүгіру. Жүгірген таңертеңмен үйдің маңайында немесе саябақта жарты сағат бойы жүгіруге болады. Ал егер дәрігер рұқсат бермесе, онда таза ауада серуендеуге болады және таңғы жаттығуларды далада жасауға болады. Жүгіруге рұқсат берілмесе ше дәрігерлердің тарапынан? Ондай да көрермендеріңіз бар ғой? Әрине, бар ондай көрермендер. Ол кезде таза ауада серуендеп, жаймен жүріп жаттығуларымызды жасауға болады. Және жылдам жүру дегенде бір сондай жаттығудың түрі бар, иә? Иә, жылдам жүру дегенде бар түрі. Жалпы ұзақ өмір сүруге осы дене белсенділігі, сондай ақ дұрыс тамақтану тікелей әсер етеді емес пе? Осы тұрғыда Лаурасының біраз айтарыңыз бар сияқты. Иә, дұрыс тамақтануға тағы бір айтар қосарым. Дұрыс тамақтану арқылы біз ағзамызды түрлі аурулардан алдын аламыз. Яғни ол қандай аурулар? Жүрек қан тамыр жүйесі ауруларды, сахарын диабетті, остеопорозды және онкологиялық ауруларды. Егер біз өзіміздің тәуліктік рационымызды бір қалыпқа енгізіп алсақ, осы аурулардан жаңағы ешқандай осы ауруларға шалдықпауымыздың жаңағы 100% кепілі болып айта аламын. Дұрыс тамақтану арқылы мен негізгі жаңағы ұсыныстарым деп айтып кетем. Дұрыс тамақтануға ең алдымен тамақтанар алдында адам
20-30 минут бұрын жеміс-жидектерді немесе суды пайдалану керек. Себебі осы уақытта асқазан белгілі бір ферменттерді, сөлдерді бөледі, асты қабылдауға дайын болады. Одан кейін жаңағы тамақтарды қолдана беруге болады. Кейін жатар алдында 2 сағат бұрын тамақтанған жөн. Себебі тойып тамақтанып жатқанда ол ас қорыту жүйесі бұзылып, түрлі ас қорыту жүйесінің ауруларын алып келеді. Яғни астың сіңуіне кедергі жасайды. Яғни тамақтанғаннан кейін 2 сағат өтеді, ас толық қорытылады, содан кейін ғана ұйқыға кеткен дұрыс, иә. Қарап отырсақ, біз көптеген адамдар барлығын керісінше істейтін сияқтымыз, иә. Сіз мәселен айтып отырсыз, тамақтанар алдында су ішіп, одан кейін жаңағы жарты сағаттан кейін жеміс-жидек көкөніс жеу керек дейсіз. Біз әдетте соңынан жейміз ғой оны. Жалпы жеміс-жидек көкөністі алдын ала пайдалану, оның да пайдасы көп десе. Бірақ соңынан да сіз айтқаныңыз дұрыс, жеміс-жидектерді соңынан да пайдаланған да болады. Себебі ол белгілі бір, жаңа айттым ғой, асқазан ішек жолдарының сөлін, ферменттерінің жақсартады. Яғни астың, яғни біздің қазақтар етті тамақтарды көп пайдаланады ғой, яғни еттің қорытылуына жақсы әсерін тигізуі мүмкін. Жеміс-жидектерді жарты сағат кейін де қолдануға болады, жарты сағат алдында қолдануға болады. Жақсы, түсінікті. Енді Жазира Ерланқызы, дене белсенділігі деп отырмыз. Осы саяхатқа шығу, белсенді демалыс та осының қатарына кіреді емес пе? Әрине, осының қатарына кіреді, туризм де кіреді. Далада, саябақта ойын-сауықтарды да ұйымдастыру, жанұя мен демалу, соның бәрі белсенді демалысқа жатады. Мәселен, Алматы қаласының тұрғындары тауға саяхатқа шығып тұрса болады, иә? Біраз тау тасты аралап дегендей, табиғатты тамашалап дегендей. Жақсы, таңғы уақыттарыңызды бөліп студиямызға келгендеріңізге көптен көп рахмет. Қысқа да нұсқа таңғы тілектеріңізбен осы сұхбатымызды қорытындылап жіберсеңіздер. Бауырасыз бастаймыз. Таңғы менің өзім халқыма ең тілерім, дәрігерлердің барлығын тілейтіні ұлттың денсаулығы ғой. Жаңағы дені сау ұлт, ол берік мемлекеттің кепілі. Біз денсаулығымыз мықты болса, мықты болашақты құра аламыз. Яғни денсаулықтың, жаңағы өзім әріптесім айтып кетті ғой, дене шынықтырумен айналысу, дұрыс тамақтану арқылы жаңағы біз жаңағы салауатты өмір салтын қалыптастырамыз. Және жарқын болашаққа қадам басамыз. Жақсы, Жазирасының қосарыңыз бар ма? Әрине бар. Өз денсаулығымызды өзіміз күтейік. Бәрі өз қолымызда. Денсаулығымызды сақтау да, оны өз қалпында қалдыру да біздің өзіміздің қолымызда. Сіздерге көптен көп рахмет, алғысымызды білдіреміз. Ардақты ағайын, Таңшолпан бағдарламасында қонақта болған Алматы қалалық салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығының маманы, алдын алу және психоәлеуметтік көмек кеңесінің меңгерушісі Лаура Бақытбайқызы және Алматы қаласы студенттер емханасының жалпы тәжірибе дәрігері Жазира Ерланқызы. Ұлттық арнадан ұзап кетпеңіздер, біз бағдарламамызды ары қарай жалғастырамыз. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің шекара қызметі академиясын тағы бір толқын жас буын аяқтады, дипломдарын қолға алды. Осы жайында біздің әріптесіміз Әсел Байкенже кеңірек тарқатып айтып береді. Данияр Дәулетұлы шекарашы болуды бала күнінен армандапты. Көкшетаудан Алматыға келген өреннің тілегі орындалып, Ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметі академиясына оқуға түсті. 21 жастағы Данияр биыл оқу орнын бітіріп, шекарашы атанып отыр. Бүгінгі кешке біз өте қатты дайындалдық. Күн сайын бізде жаттығулар болды, саптық дайындығы болды. Күн сайын саптық әндерді айтып, вальс биледік. Шын келек болсақ, өте қиын болды. Бірақ осы күнді біз өте қатты күттік. Осы лейтенант шегін алғаныма өте қатты қуаныштымын. Шекара академияның курсанттарын, 4-ші курстарын құттықтаймын. Бүгін де міне балам бітіріп жатыр, 4-ші курс, өте ризамын. Одарға ақ тілек тілеймін, только ойлаған армандарыңа жетсін, Қазақстанның үлкен азаматы болсын. Оқу орны тек Қазақстанның ғана емес, ТМД елдері бойынша білікті мамандарды дайындайды. Ауғанстан, Тәжікстан, Қырғызстан, Өзбекстаннан келіп білім алған офицерлер де қолдарына дипломын алды. Биыл шекара қызметінің офицерлік құрамы 236 түлекпен толған. 29 түлек академияны үздік дипломға бітірді. Осы оқу бітіргеннен кейін, қазір бір ай демалыстан кейін әрбір жас түлек мемлекеттік шекараны күзетуге шекара қызметінің барлық әскери бөлімдері мен құрылымдарына жіберіледі. Оқу барысында әрбір лейтенант жалпы негізгі әскери пәндер бойынша барлық сабақтарды өтті, бағдарлама бойынша. Оның ішінде
атыс дайындығы, ұрыс жүргізу дайындығы, дене шынықтыру дайындығы және жалпы гуманитарлық пәндер бойынша бүкіл сабақ оттан өтті. Бұл күні Шекара академиясында білім алған офицерлердің 200-ден астам жұбы қоштасу вальсын биледі. Шараға ерекше дайындалған түлектер салтанатты түрде сап түзеп өтті. Шекарашы болу аса жауапты әрі маңызды қызмет. Себебі күні-түні елдің тыныштығын қорғау оңай емес. Жас офицерлер көпшілік алдында қару-жарақты қолдану тәсілдерін де көрсетті. Шекарашы болуды армандайтын балалар шараға қатысып, аға буынның ақыл кеңесін алды. Шекара қызмет академиясының барша түлектеріне сәттілік тілейміз. Ардақты ағай, ұлттық арнаның эфирінде қазір шағын ғана аңдатпа, одан кейін Таңшолпан бағдарламасы Елорда төрінен жалғасады. Ал Алматы студиясы келесі сағатта тағы да тікелей эфирге қосылады. Ұлттық арнамен бірге болыңыздар. Қымбатты телекөрермендер, Таңшолпан бағдарламасы тікелей эфирде. Бүгін өздеріңізбен қауышып отырғанымызға бек қуаныштымыз және бүгінгі күн тек қана сәттілікке, берекеге, жақсылыққа толы болсын. Иә, Жансеріктің тілегінен кейін не айтарымызды да білмей қалдық. Қарасында да сейсенбі сіздер үшін. Сөз атылған ба, Баян? Иә. Өтірік айтпаш, Баян. Бүгін ерекше биязы болып отырмын. Неге екенін құрметті көрермен. Бүгінгі күндеріңіз сәттілік пен берекеге толы болсын. Расында біздің айтар қызықтарымыз өте көп. Студиямызға келер меймандардың да айтар ақпараттары жетерлік. Сондықтан назарларыңыз ұлттық арнада болсын. Бәсе, Құдай ау. Осы тұста бірдеме айтсам бола ма? Айта ғой. Құрметті көрермен, бүгін таңғы сауалды біз жазғы демалысыңызды қалай жоспарладыңыз, жалпы қалай тиімді жоспарлауға болады? Қатон қарағайға барамыз ба, әлде көлсайға барамыз ба? Сіз өз өміріңізді айтып, бізбен бөлісіңіз, өзге де көрермендерге ақпарат болсын. Күтеміз. Және шоу-бизнес жаңалықтарына тағы да бір шолу жасап өтейік. Витебсктегі Славян базары халықаралық байқауында биыл алғаш рет ұлы дала өнері деген атпен Қазақстан күндері өтеді. Иә, 27-ші рет өтіп отырған Славян базарына еліміздің өнерпаздары 20 жылдан бері қатысып келеді. Және үнемі үздік үштіктен орын аламыз. Биыл фестивальде қазылар алқасына еліміздің халық әртісі Роза Рымбаева төрағалық етеді және өнер додасы аясында Белоруссияға Нағима Есқалиева, Жәмила Серкебаева, Маржан Арапбаева, Ерлан Көкеев, Әлішер Кәрімов, Динара Сұлтан сынды белгілі әншілеріміз жол тартады. Бейнең әлі жауап бар ма, кім кінәлі? Ал Қазақстанның атын ән байқауында Ернар Садырбаев қорғайды. Ернарды көпшілік Әміре деген лақап атпен жақсы таниды. Міне, Әміре сіздердің алдарыңызда бейнебаянмен ән салуда. Тек сәттілік тілейміз. Жалпы Ернар байқауға үш әнмен қатысады екен. Соның бірі Нұрғиса Тілендиевтің көпшілік жақсы көріп сүйіп тыңдайтын құстар әні туындысы. Бұл туындыны өнерпаз конкурстық стилде орындамақ ниетте. Біз бағдарламамыздың атынан, ұжымымыздың атынан сәттілік тілейміз. Байрақты өнер додасының тек жеңіс күтеміз. Иә, Әміре, біздің Әміре бабамыздың жаңағы ерлігін қайталап, есіміне кір келтірмей, керісінше сол есімді жаңғырта түседі деп сенеміз. 12-ші, 16-ші шілде күндері назарларыңыз Витебскте болсын. Бәрімізде Әміреге жанкерлік етейік. Ал әлемнің өзге жаңалықтарын келесі бейнеүзіктен бірге білеміз. Әріптесіміз Грузияға арнайы сапармен барып қайтқан еді. Ендеше назарларыңыз экранда болсын. Қайырлы таң! Аджари астанасы Батуми қаласына келдік. Дәл қазір біз орталық алаңдамыз. Күннің ыстығына қарамастан, туристердің саны өте көп. Және табиғаты да өте керемет екен. Осы да және басқа қызықты мәліметтерді сіздермен алдағы уақытта бөлісетін боламыз. Аджари аймағы Грузияның оңтүстік шығыс бөлігінде орналасқан. Қара теңіздің жағасында орналасқан автономдық республиканың әкімшілік бөлігі Батуми қаласы. Бұл қала біздің заманымыздың бірінші мыңжылдығында құрылыпты. Қала атауы гректің батус, яғни терең деген сөзінен пайда болған.
Батуми көнеден келе жатқан теңіз порты. Бүгінде қайта ажарланған курорттық қаланың бір маусымда 18 мың туристі қабылдауға мүмкіндігі жетеді. Грузин халқы өте қонақжай, ал дастарханы кең. Грузиндер үйге келген шетелдік қонақты әнмен қарсы алады. Жалпы кез келген грузин тамаша ән айтып, керемет билей алады. Грузин халқының тағамдары да ерекше. Мәселен, баршаға белгілі хачапури дәмінің аджариялық үлгісі бар. Ол аджариялық хачапури деп аталады. Және ол грузиндік хачапуриден өзінің формасымен ерекшеленді. Аджариялық хачапуриді кейде қайық деп те атайды. Өйткені оның сыртқы формасы қайыққа ұқсайды. Ол үшін дөңгелене жайылған қамырдың екі ұшы бүріліп, ашық отта пісіріледі. Оттан шыққан хачапуридің ортасына ірімшік салынып, оның үстіне шикі жұмыртқа жарылады. Грузин тағамдарына тоқталып, грузиндік шарап туралы айтпау мүмкін емес. Себебі грузиндік шарап дайындау әдісі әлемдегі ең көне шарап ашыту әдісінің бірі. Шарап ашытудың грузиндік әдісі ЮНЕСКО-ның материалды емес құндылықтары қатарына енген. Сондықтан болу керек, мұнда шарапты туризм жақсы дамыған. Біз Кавказ тауларының дәл ортасында тұрмыз. Теңіз деңгейінен 300 метр биіктікте орналасқан Сахароти жүзім плантациясында 750-ден астам жүзім түрін өсіреді екен. Шарапты туризммен келген адам жүзім шаруашылығына барып, үй қожайынымен бірге жүзім жинап, шарап ашыту үрдісіне қатыса алады. Жалпы Аджария жерінде осындай жүзім шаруашылықтары өте көп. Сахароти соның бірі. Менің жүзім шаруашылығымда 3000 түп жүзім бар. Біз көбінесе шараптың 4 түрін дайындаймыз. Олар туристер мен қонақтар үшін, ал қалған түрлері коллекция үшін. Мәселен, Чихавери, Сюлеокори, Джаллеши, Дербола көп мөлшерде дайындаймыз. Батумидің айналасында орналасқан жүзім шаруашылықтарына бара жатқан жолда көне архитекторлық ескерткіштерді де көруге болады. Мысалы, Тамара көпірі. Бұл көпір 12-ші ғасырдың басында ел басқарған Тамара патшайымның уақытында тұрғызылған тас көпір. Көпірдің ерекшелігі онда ешқандай тіреу жоқ. Көпірдің тастары өзара үйкелесе тірек қызметін атқарып тұр. Тамара патшайым көпірінен алыс емес жерде Махунцетти сарқырамасы орналасқан. 22 метр биіктіктен аққан су тау шатқалының ішін ерекше салқындатып тұрады. Күннің аптап ыстығында да шатқал ішінде қоңыр салқын болады. Мінекей, құрметті көрермен, Батуми сапарынан біздің есімізде қалған қызықты естелігіміз осындай. Міне расымен де бейне үзік біздің тақырыбымызға сай болып отыр деп ойлаймын. Батумиге баруға болады, сапарлап келуге. Жоқ, Астанаға келесіңдер. Жоқ, Астанаға да келеді ғой, енді ары қарай демалыс 3 ай көп қой. Демалыс та баруға болады. Әлемде қаншама миллиардтаған халық бар. Әрине, оның барлығы Астанаға келіп алса, бізге қиындық туып қалуы мүмкін. Енді жергілікті ойласын, одан кейін жан жаққа қайта тарасын. Демалыс ол не тағы? Демалыс жоқ дейді Нұртаза Шоқатай. Ой, Нұртаза, енді бір күн болса да өзіңізге демалыс жариялап, өз-өзімізді алдамайық. Еңбекке жарамдылық болу үшін адам демала да білу керек қой. Сондықтан Нұртаза және өзге де еңбекқор жандарға біз кеңес береміз. Жаз айында міндетті түрде бір күнді болса да өзіңізге, жеке өзіңізге арнаңыз. Үкібаев Валихан айтады: "Сәлеметсіз бе, таң шапаны жұмы, күндеріңіз сәтті, астарыңыз сәтті, жұмыстарыңыз қызықты болсын" дейді. Ой, рахмет. Қазақстандықтарға амандық тілеймін. Шетелде демалғанша Қазақстанда демалған жақсы. Бурабайды армандап жүрмін дейді. Арманыңыз орындалсын. Арманыңыз орындалсын. Келіңіз, айтпақшы, жаңағы Батуми сапарынан әдемі осындай бейне үзікті бізге әзірлеген кадр сыртындағы дауыс Қайырхан Мәуленді әріптесіміз және Әйгерім Маратқызына ерекше алғыс білдіреміз. Көйлегіңіз әдемі екен, бүгін ерекше қылып ұрып тұрсыз, сізге айтып жатырмын. Рахмет. Көрермен, сіздерді жақсы көремін. Өтірік осындай. Бізді мақтап қойса, осылай қуанып эфирде көңілді отырамыз, иә?
қайырлы таң, Таңшолпан, күндеріңіз сәтті өтсін, өте керемет лайфхактар ғой, рахмет дейді. Иә, күнде ұсынып отырамыз неше түрлі лайфхак. Сенің лайфхактарың ерекше ұнап жатыр көрерменге. Жасап тұру керек. Қайырлы таң, әр күніміз шуақты, көңіл күйіміз көтеріңкі болсын. Сіздерді көріп отырмыз. Биыл еңбек демалысында шет елге шығуға дайындалып жүрмін дейді. Сол жақта демаламын. Таңшолпан, ұжымына сәттілік тілеймін. Жүргізушілерге шаршамай бізді қуантып жүре беріңіздер дейді. Рахмет Айгүл, сізге де сәттілік тілейміз. Шет мемлекетке барсаңыз абай болыңыз, өзіңізге денсаулығыңызға мұқият болып жүріңіз. Алакөлде өткіздік, қызықты әрі күшті өтті. Барша қазақ елінің азаматы мен азаматшалары еңбек демалысын жақсы өткізулеріне тілектеспін дейді. Алакөлді әсіресе мақтап жатыр. Отандық туризмді дамыту саласындағы көп өзгерістер осы аймақта болып жатқан сияқты. Сондықтан есте жүрсін. Тікелей әуе рейсі де іске қосылған еді ғой, жетісу деген. Астана, Алакөл бірден мен ойымша тиімді, Талдықорғанға жетіп алып, одан ары қарай көлікпен жеткенше. Бізге хабарласқан көрермен бар, байланысқа қосайық. Қайырлы таң, сәлеметсіз бе, ассалаумағалейкум. Амансыз ба? Қайырлы таң. Алло, сәлеметсіз ба? Қалайсыз? Жақсы, рахмет өздеріңіз. Иә, бізде де жақсы, не істеп жатсыздар? Біз сол жазда қайда демалатынымызды айтып сіздермен оймен бөліссек деп едік. Енді біздер отбасымызбен жылда Түркия елінде демалып жүрміз. Түркия елінде демалып жүрміз? Ой, тамаша. Сіз сонда қазір Түркиядан хабарласып тұрсыз ба? Ол өте ыңғайлы. Әрі жаз күні байланыс нашар сияқты. Шынымен де Түркиядан. Сіз Түркиядан хабарласып тұрсыз ғой сонда, иә, сөзіңізге сенсек. Жоқ, мен қазір Алматы қаласынан хабарласып отырмын. Түркияда демалып келдік дейсіз ғой. Yeah, жыл сайын демаламыз дейді. Демалып жатырмыз деп естідік. Жақсы. Түркияда демалуға сіз жаңағы кеңес бересіз ғой, иә, түсінгенімше. Иә, кеңес беремін, өйткені ол жақтың тағамдары да адамдарға жағады десем болады. Суы да жылы, әрі ол жақта тілдік проблема болмайды. Жақсы, демалысыңыз. Сапасы мен қаржысынан бір компромиске келуге болады. Расымен де ең жақын, біз үшін енді, ең тиімдісі сол шығар. Демалыстарыңыз сәтті өтсін деген біздің тілегіміз бар. Уақытыңызды бөліп, бізге хабарласқаныңызға көп-көп рахмет. Қымбатты телекөрермендер, сіздер де хабарласыңыздар, ойларыңыз болса ортаға салыңыздар. Ал біз, құрметті арулар, ән тыңдайық. Демалыстың төресі ән тыңдап отырып, шай ішіп ой, иә? Құрметті көрермен. Болсын, шай ішіп апа. Ай, нұрсың ай, жолықпай ерте қайда жүрсің ай.
қайда жүрсің ай? Құшағыңды ай қарашып, қол көрасың, жай қаласың. Оны қалай байқамасын менің жанарым. Ай күлсің ай, ай нұрсың ай, жолықпай ерде қайда жүрсің ай? Әдемі әнмен көңілдеріңіз сергіген болса, құрметті көрермен, біздің өзге де жаңалықтарымызға назар аударыңыздар. Бірінші шілдеден бастап Австралияда полиэтилен бір реттік пакеттерін пайдалануға тыйым салынды. Бұған дейін көп елдер пластмасс ыдыстардан бас тартқан еді, мынандай сияқты. Ал қазір полиэтилен пакеттерден де мүлдем бас тартты. Білесіздер ме? Әр минут сайын әлемде 10 мың миллион полиэтилен пакеті қолданылады екен. Ол өте тиімді расымен де. Және мұндай пакеттер бойынша шығын да өте көп. Заң бойынша пакетті қолданған тұрғындарға 4,6 мың ақш долларына дейін айыппұл салынуы мүмкін екен. Ал Кенияда бір реттік пакеттерді өндіріп сатқан тұлғаларға 38 мың Америка Құрама Штаттарының долларына дейін айыппұл немесе 4 жыл бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалған екен. Иә, әлем елдерінің бір реттік полиэтилен заттарынан бас тартуы бірінші әрине денсаулыққа қауіпті, түрлі ауыр дертке себеп және экологияға да зиянын тигізеді. Сондықтан, құрметті көрермен, сіздер де ескере жүріңіздер. Ал дәл қазір біз кезекті аңдатпаға береміз, одан кейін пайдалы кеңестеріміз, сүбелі сұхбаттарымыз ары қарай жалғасады. Иә, бас тартамыз бұрын адам. Кейде ыңғайлы енді осындай полиэтиленді. Ұлттық арнаның тікелей эфирінде Таң Шолпан. Бізді тамашалап отырған барша көрерменге бүгінгі сейсенбілік жарықтан тек қана жақсылыға келсін дейміз. Бүгінге жоспарлаған барлық шаруаларыңыз сәттілікпен өз жаңағы жетсін дейміз, нәтижесін берсін дейміз. Әріптестеріме сөз тізгінін беремін. Құрметті көрермен қауым, енді ақпараттық агенттіктерде жарияланған ақпараттарға, жаңалықтарға тоқталғым келіп отыр. Қала күнін тойлау аясында 2-ші және 8-ші шілде күндер аралығында елордада жалпы көлемі 76 іс-шара өтеді деп күтілуде екен. Жаңадан ашылған нысандар бар, бұрыннан белгілі аймақтар бар. Осыған байланысты қоғамдық тәртіпті және жол қозғалысының қауіпсіздігін сақтап, елорда тұрғындары мен қонақтарының еркін демалуына қолайлы жағдай жасау үшін 3500-ден астам тәртіп сақшысы жұмылдырылады екен. Яғни бұл күндері енді тәртіп сақшылары мүлдем демалмайтын болып отыр ғой, барлығы жұмыста жүреді. Бір жағынан өзімізге де байланысты, баламызды кейде топтың ішінде жібермей, көлікті жаңағы арнайы рұқсат етілген жерге қойып, бір қоғамдық тәртіп сақтауымыз керек сияқты. Иә, өте орынды, өйткені тәртіп бар жерде расымен де тыныш болады, ал тыныш... Тәртіпке бағынған құл болмайды деген Бауыржан атамыздың сөзі. Иә, мен футбол жайында айтқым келіп отыр. Қалай болып жатыр айтпақшы? Әлемді дүрліктірген футбол. Биылғы футбол ерекше болып жатыр. Ұйқыларың қанатымен бола ма енді? Күтпеген голдар, күтпеген құрамалар. Бізде енді 1-4, яғни Уругвай мен Франция. Ширек финал, иә? Ширек финал, иә, ширек финал. Бізде Уругвай мен Франция. Өйткені Португалия Уругвайдан ұтылғаннан кейін, Аргентина Франциядан ұтылғаннан кейін, Уругвай мен Франция енді өздері кездесу өткізеді. Ол 6-сы күні, Астана күні тойлаған күні, сол күні бұл кездесу өтеді. Арғырай күні кеше бізде Бразилия Мексиканы 2-0 есебімен жеңді. Бірінші голдың авторы Неймар. Оны менің сүйікті тобым, көрдіңіздер ғой, мен ең бірінші күні басталған күні айтқан Бразилия жеңуі мүмкін. Екінші голды соққан Фермино. Фермино. Сонда яғни енді Мексиканы ұтты, ал Бельгия болса Япония құрамасын 3-2 есебімен ұтып отыр. Сонымен бізде ширек финалда әзірге Уругвай Франция және Бельгия Бразилия құрамалары. Сондай-ақ бізде Россия Хорватия да бар.
Құрметті көрермен, егер жаңағы тәртіп сақшылары сияқты, журналистер қауымы сияқты, сіздер де мереке күндерінде, тартысты ойын күндерінде жұмыста болсаңыз, ұялы телефондарыңыздан Таңшолпан жаңа Қазақстан ТВ қосымшасын жүктеп аласыз да, жұмыста отырып рахаттанып тамашалауға болады. Қазақстан және Қазспорт телеарналарынан тікелей эфирде тамашалай аласыз. Енді бүгін ойын, бүгін бізде Швеция-Швейцария ойнайды және Колумбия-Англия ойнайды. Міне осы төрт команданың, төрт ұлттық құраманың ішінен екі команда бізде ширек финалға жолдама алады. Сонымен барлығы сегіз елдің құрамалары ары қарай төртеуі шығады, төртеуден екеуі шығады, екеуінен біреуі шығады. Сонымен жеңімпазды біз 15-ші шілде күні анықтаймыз. Ресми хабар таратушы Қазақстан ұлттық телеарнасы мен Қазспорт телеарнасы. Иә, спорт саласынан хабардар болдық. Соңғы жаңалықтар мен мәдени көпшілік шаралардан да хабардар болдық. Қай уақытта өтетін. Енді әлемдік жаңалықтар, оның ішінде хай-тек жаңалығына тоқталғым келіп отыр. Тесла аптасына Model 3 электрокарының 5000 данасын шығаратын дәрежеге жетті деп хабарлайды. Яғни, ерлер үшін жақсы жаңалық. Көп шығарыла бергеннен кейін, бұқаралық сипатқа ие болғаннан кейін ол көліктердің яғни бағасы да төмендеуі мүмкін. Болуы мүмкін. Сондықтан тек ер азаматтар емес, көліктерге қызығатын қыз келіншектерге де жақсы жаңалық. Тесланың көлігін жақын болашақта алып, электрокармен саяхаттауға мүмкіндік болады. Енді мен әдебиет тақырыбын ары қарай жалғастырғым келіп отыр, Жансер. Айтшы. Ары қарай біз отыңды сөндірме телехикаясы өшірме турасында түсірілген әріптесіміз Жазираның бейне үзігіне кезек береміз. Назар салыңыздар. 23.1.2. Мұнда Қазақстан ұлттық арнасының тапсырысымен отымды өшірме телехикаясы түсіріліп жатыр. Туындының тақырыбы – отбасының ынтымағы мен адамдар арасындағы күрделі қарым-қатынас. Қазақ үшін қасиетті саналатын ұлттық құндылықтар бірте-бірте жойылып бара жатқандай. Мұндай жағдайда ұрпақтың да болашағы бұлыңғыр. Жанр драмалық болғандықтан біз картинаға жұмыс жасап жатырмыз. Біздің әр картинамыздың салмағына байланысты, қойылған кадрдың ішіндегі актерлардың өте шынайы ойнауы, көзімен сәрекет, көзімен көп нәрсені жеткізуі, ішкі дүние, жүрек дейміз ғой. Сол жағына жұмыс жасаудамыз. Өзіміздің ата-әжеміздің тәрбиесі, жылуы, сүйіспеншілігі сол арқылы жұмыс жасауға тырысып жатырмыз. 20 бөлімнен тұратын туындының сценарийін жазған Мұрат Алмасбек. Бұған дейінде осы шығармашылық топ түсірген «Иірім, ана қадірі» телехикаясын ұлттық арна көрермендері жылы қабылдаған еді. Өмірде жиі кездесетін оқиғалар арқау болған шиеленіске толы тағы бір туынды эфирге жол тартпақ. Сценарий жазыла бастаған кезде біз бірінші мәселеде бұны қазақы таным түсінікпен жазу керек деп шештік. Өйткені біздің көрермендеріміздің барлығы қазақы орта. Осындай телетуындыны өздеріне мақұл көріп, бізге тапсырыс беріп жатқан Қазақстан РТК акционерлік қоғамына алғыс айтқымыз келеді. Осы жұмыс басталғаннан бастап олар бізге бізбен қоян-қолтық араласты десек болады. Халқымызда ер азамат пен әйелдің отбасындағы қоғамдағы орны әу бастан белгіленіп қойылған. Егер ол ауысып қарым-қатынас бұзылса, соңы жақсылыққа апармасы анық. Жетім қалып ата-әжесінің тәрбиесінде өскен перизат осындай отбасының кезіні. Шайпау ене жан дүниесін түсінбейтін жары, бетімен кеткен қайын сіңлісі гүлдей нәзік жанның өмірін адам төзгісіз жағдайға жеткізеді. Өз-өзімді мақтағым келмейді. Бірақ шындықты айту керек қой. Ағаларым көбінесе жақсы пікір қалдырып жатады. Сынайтын жерде сын көздерін айтып жатады. Барлығын қабыл алуға тырысамын. Өздерінің қойған мақсаттарынан шығуға, көңілдерінен шығуға барынша тырысып жүрмін. Жол апатына ұшырап мүгедек болып қалған перизат отбасынан қолдау болмаса да, өзінің қажыр қайратымен сырқатын жеңіп шығады. Үміті үзілер тұста сәбиде сүйеді. Көрген қиындығын имандылығымен, жан тазалығымен қабылдай білген кейіпкер бейнесі көрерменді бейжай қалдырмасы сөзсіз. Телехикая жаңа телевизиялық маусымда көпшілік назарына ұсынылды.
Құрметті көрермен қауым, сағат тілі 9-ға жақын, яғни Таңшолпан бағдарламасы 3-ші сағатына қарай ойысады. 3-ші сағатта арнайы студиямызға шақырылған мейман бар екенін де ескертеміз, салихалы сұхбат болады. Сондай-ақ бүгінгі күн сауалында бір есіне сала кетші көрерменнің жазып. Иә, биылғы демалысты қайда өткізуді жоспарлап отырсыз? Жалпы демалысты сәтті өткізудің қандай ерекше тәсілдерін ұсынасыз? Қымбатты телекөрермендер, бізге хабарласыңыздар. Алдар қазір баян, біз кезекті кімге береміз, неге береміз? Ақпараттар қызметіндегі біз әріптестерімізге кезек береміз, себебі ұлттық арнада таңғы ақпарат. Ерте тұрып, еліміздегі басты арнаны таңдап отырған әрбір көрерменге сәтті күн тілейміз, таңдарыңыз қайырлы болсын. Ал біз тікелей эфирдегі хабарымызды ақпараттармен жалғастырамыз. Иә, ерте тұрған еркектің ырысы артық, ерте тұрған әйелдің бір ісі артық дейді. Бір ісім бітті-ау деп жүрген жеңгелеріміз болса, сіздерге ерекше елорда төрінен сәлем жолдаймыз. Иә, демалып жатқан ағайынға демалыстарыңыз жайлы болсын, ал еңбек етіп жатқандарға еңбектеріңіз жемісті болсын дейміз. Елордада ұлттық гвардия сарбаздары ерекше флешмоб жасады. Флешмоб күні кеше тойлаған ұлттық домбыра күніне орай арнай өткізілген. Қазақстан Республикасының ұлттық гвардиясының 5573-ші әскери бөлімінің сарбаздары балбырауынды орындап, сапта домбыраның бейнесін жасапты. Керемет. Иә, мінекей құрмет көрермен, өздеріңіз тамашалап отырғандай өте әсерлі көрініс. Ұлттық мерекенің жалпы халықтық сипат алып осылайша тойлануы әрине бізді қуантады. Ұлттық құндылықтарымыз ұлықтала берсін деген тілек біздегі. Ел сарбаздары сапта тұрып, күй тартқан кезде құқық қорғау қызметкерлері футболдан жарыс өткізді. Елорданың 20 жылдық мерекесіне орай ұйымдастырылған турнирге біздің әріптесімізге арнайы барып қайтқан болатын қымбатты телекөрермендер, сол бейнекөріністі бірге тамашалайық. Құқық қорғау саласы қызметкерлері арнайы білім мен тәжірибеден бөлек спортқа да жетік болуы керек. Сондықтан олар жиылып, өзара бақ сынап тұрады. Астана Арена стадионында өткізілген футболдан Қазақстан Республикасы ұлттық қауіпсіздік комитеті төрағасы кубогының жарысы сөзіміздің бір дәлелі. Бұл республикалық турнир Астананың 20 жылдығы мен еліміздегі ұлттық қауіпсіздік органдарының құрылу күніне орайластырылды. Бір ай бұрын осы Астана қаласының 20 жылдығына арналған және ұлттық қауіпсіздік комитеті органдарының құрылған күніне орай ұқы төрағасының кубогіне үлкен футболдан жарыс ұйымдастыруды шештік. Жақсы деңгейде өтіп, көздеген нәтижелерге жетсек, бұл турнирді дәстүрлі жарысқа айналдыру ойымызда бар. Жарысқа жалпы 6 құрама қатысты. Олардың 4-і финалдық кезеңге жолдама алып, бас жүлдені сарапқа салды. Ішкі істер министрлігі, қаржы министрлігінің мемлекеттік кіріс комитеті, мемлекеттік күзет қызметі және ұлттық қауіпсіздік комитетінің құрамалары арасында өткен ойындар тартысқа толы болды. Бүгінгі ойынға айтқанда енді қарсылас команда ондай жеңіл команда емес. Бірінші шотты өзім аштым енді. Қарсылас командаларға жеңістік тілеймін. Тек жақсылық болсын. Осындай мейрамнан мейрамға жете берейік. Жарыстар көп болсын. Қақпаға соғылған доп жеңіске жасалған бір қадам. Бірінші орынды 4-2 есебімен ұлттық қауіпсіздік комитетінің құрамасы қанжығасына байласа, екінші орынға мемлекеттік күзет қызметінің ойыншылары тұрақтады. Ал үшінші орынды ішкі істер министрлігінің құрамасы місе тұтты. Қарулы күштер мен құқық қорғау органдары арасында ұйымдастырылған турнир әріптестік қарым-қатынасты орнатудың жарқын үлгісіндей. Иә, құқық қорғау органдарының қызметкерлері тек қана өз қызметтерін қалтықсыз атқарып қана қоймай, еліміздің барлық жаңағы қоғамдық өміріне белсенді атсалысқандарын көрсетіп жатыр. Білімге шекара жоқ. 8 жастағы вундеркинд мектепті ойдағыдай бітіріп, университетке түспек. Иә, кішкентай данышпанның есімі Лоран Саймонс. Бельгияда туған вундеркинд 6 жылға жоспарланған мектеп бағдарламасын 1,5 жылда аяқтаған екен. Міне. Ең қызығы, енді жазғы демалыстан соң ол бірден студент атанбақ ниетті. Қазірдің өзінде әлемнің бірнеше университеттерінен ұсыныстар келген екен. Оқушының сүйікті пәні математика. Ал жоғары оқу орнында IT саласы бойынша білім алады.
Я өледе Лорен хирург немесе астронавт болуды ойлаған, дегенмен технология әлемінің тылсымынан шыға алмапты. Не дейміз? Балақайға сәттілік тілейміз. Білім жолында жетер жетістіктерін көп болсын дегеннен басқа айтарымыз жоқ. Халқым батты телегөрмендер, біз әлем жаңалықтарын арғырай Грузия сапарымен жалғастырамыз. Аңызға бай елдің ұсынар өзгеде қызықтары қандай екенін бейне көріністі бірге тамашалайық. Қара теңіздің жағасында орналасқан Батуми қаласы кез келген туристтің көңілінен шығады. Себебі мұнда көне қалпын сақтаған архитекторлық ғимараттар мен еуропалық тар көшелер, грек аңыздарының кейіпкерлері бейнеленген мүсіндер, ұзындығы 21 шақырымды құрайтын малта тасты жағажай, 18-ші ғасырда салынған шамшырақ, теңіз вокзалы, одан да басқа түрлі қызықтар келушілерді таңғалдырмай қоймайды. Ал тарихи деректер қызықтыратын жандар үшін мұнда біздің заманымызға дейінгі 2-ші ғасырда тұрғызылған Рим қорғаны бар. Бұл Гони Апсар мұнарасы. Біздің заманға дейін 2-ші ғасырда іргетасы қаланған. 22 мұнараның 18-і біздің уақытқа дейін сақталып қалған. Гони Апсар қамалы римдіктердің бекініс қамалы қызметін атқарғанымен, бүгінде бұл көрнекті туристік орын. Осы күні қамалдың батыс қақпасы сол күйінде сақталған. Ал қамал ішінде жүргізілген археологиялық қазбалардың нәтижесінде табылған түрлі қыш құмыралар, сырланған ыдыстар мен қару-жарақ сынақтары табылған. Гони Апсар қамалы 1994 жылдан бері қорық музей мәртебесіне ие. Грузия шағын ел. Шағын ел болғандықтан көпшілігі мұнда көретін ештеңе жоқ деп ойлауы мүмкін. Алайда мұнда өзара үйлеспейтін нәрсенің барлығы үйлесім тапқан. Мұнда тау шаңғысымен, жағажай демалысымен, су асты сүңгуімен, рафтингпен, альпинизммен айналысуға болады. Тіпті парапланмен де ұшуға болады. Және мұның барлығын бірақ күнде істеуге болады. Курортты қаланың келушілерге ұсынар тағы бір қызығы 1975 жылы тұрғызылған дельфинарий. Сыртқа шағын көрінетін дельфинарийдің ішінде 3 бассейн, 10-нан астам дельфин бар. Ал 700 адамды сыйдыра алатын амфитеатр 4 секторға бөлінген. Қала қонақтары мұнда 8 дельфин қатысатын қызықты бағдарламаны 40 минут тамашалай алады. Қызықты шоу бағдарламадан алған әсер ұзақ уақыт есте қалатыны айтпаса да түсінікті. Қымбатты телекөрермендер, қонақжай төрімізге келіп жайғасқан қонағымыз бар. Ендеше таныс болыңыздар. Филология ғылымдарының докторы, профессор Серік Негимов ағамыз бүгін бізде қонақта. Ассалаумағалейкум аға. Уағалейкумассалам. Қош келдіңіз. Рахмет айналайын. Студиямызға қош келдіңіз. Мына менің қолымдағы гүл шоқтары өзіңізге бүгінгі 70 жылдық мерейтойыңыз құтты болсын. Ұлттық арнаның атынан, бағдарламамыздың атынан, жастардың атынан сізді құттықтаймыз. Рахмет айналайын. Өркендеріңіз өссін. Амин. Таңшолпан халықтың сүйікті көретін бағдарламасы. Рахмет. Аға, бүгін осы ерекше күні уақыт бөліп таңыңызды бізбен бірге қарсы алып отырғаныңызға алғыс айтамыз. Жалпы енді 70 қалай екен аға, 70? Ол 70 деген. Көңіліңіз қалай? Былай қарағанда 70 жыл деген ол 69 сияқты ма? 70 деген өзі былай енді, менің ойымша. 70 деген мынау 70 жыл ғой. Иә. Ал енді бұл кешегі бүкіл көз алдында мен 1953 жылы 5-ші наурызды күні бүгінде көз алдым. Себебі ол күні Сталин қайтыс болған күн. Жұрттың бәрі еңіреп жүрген, жылап отыратын, бәрі үлкен кіші. Бірақ біз баламыз, 5-ке жетпеген, содан бастап мына көз алдымда. Бірақ осының бәрі бір кішкентай дүние сияқты. Мен Алматыға осы Целиноградтан, осы Целиноградтан, Сарыарқаның сары белінен 1966 жылы 19 шілде күні Алматыға ұшқам. Енді сол 66 жылы Целиноград көз алдында. Енді 1997 жылы 1 сәуірде қайтадан келдіңіз. Мына Гумилев атындағы Евразия университетіне келдім. Амангелді Құсайыптың шақыруымен. Енді одан кейін міне 21 жыл өтті. Мына елорданың 20 жылдығы мұндай жағы мен Сарыарқаның сайындаласында дәл осындай шаһар орнайды деп ойламадым. Ол түсімде де кірген жоқ. Ал енді осының бәрі кімнің ерлігі? Бұның бәрі алдымен елорда елбасының ерлігі. Екіншіден біздің халықтың арманы
үшіншіден бұл керемет ару сылқым Алматы қаласынан, керемет Алатаудың баурайынан мына Сарыарқаның төріне көшіру, қазақ даласының кіндігіне көшіру, бұл жаңағы тәуелсіздігіміздің айғағы. Үлкен ерлік. Үлкен себебі мына елбасының бұл ұлы идея 1994 жылы 6 шілде күні туып еді ғой. Ұлы идея мынандай ұлы құбылысқа айналды. Әлемге танылды. Осы мынау айтпақшы 1997 жылы 13 жыл 90-да осы 13 жыл 90 күн бар ғой. Ана елбасы сөйледі. Митинг, үлкен митинг болды. Анау әгі мемлекеттік елтаңба, жаңағы ту, жалау бәрі келіп, әгі президент штандарты келіп, жаңағы соның елбасының маған сөзі әресінде. Үшінші мыңжылдықта біздің мемлекетіміздің жүрегі осы Астанада соғады, ол кезде Ақмола болатын. Және адамзаттың ұлы мәселелері, геосаяси жағдай ұлы мәселелердің барлығы осы жерде түбірлі шешім табады дегені. Сонда қаһарлы аяз болатын, бір 35 градус. Сонда біз сақылдаған аязға тоңған жоқпыз. Біз қуаныш. Жаңағы мынау негізінде мынау бас қала мемлекеттік территориясы ортасында болу керек. Өйткені жан жағына экономика бойынша, мәдениет бойынша жаңағы қан тарату керек. Сондықтан бұл ғажайып бір шешім болды. Оның бәрі іске асып отыр ғой. Серге ағаның баяны, барлық әрбір сөз, әрбір жыл, әрбір күн есінде. Сол менің де ерекше мені қуантып байқағаным расында да, қалайша осыншама осы сандардың барлығын жадыңызда сақтайсыз. Мысалы біз жас болсақ та қазір мына гаджеттерге сеніп алдық. Оның сыры былай болу керек. Біз негізі ауыл баласымыз ғой. Ауыл деген мынау көркіштікке, байқағыштыққа, еске сақтауға, миға тоқуға ауыл үйретеді. Өйткен сен қозы бағасың, лақ бағасың, ойланасың, қой бағасың, мал жайлайсың дегендей, шөп шабасың дегендей, бүкіл табиғатпен араласасың, бүкіл табиғатты құбылыстары, сол кездегі ауылдан қариялардың сөздері, үлкен кісілердің сөздері бәрі есте қалады. Оның үстіне менің әкемнің де еске сақтау қабілеті күшті болатын. Ал енді оны тағы айтайын, мен 70 деп айтып отырсың ғой. Дәл осы мен сәтте мен Алматыға барғанда мысалы Сәуіт Мұқановтың, Ғабиде Мұстапиннің, Әлкей Марғұланның, Бауыржан Момышұлының, Қанабек Байсейіттің өздері 70-ге толды, 80-ге толды. Соның бәрімен көз алдымда, сонда мен ойтамын, бұл 70 деген, 80 деген, тіпті 60 деген, тіпті Бауыржан Момышұлы 1970 жылы 42 айда 60-ға толғанда мен соның ішінде отырдым. Сонда ол кісілер бізге бір 60 жыл жасаған, 70 жыл жасағандар әбден жаңағы бір дүниеме қоштасатын сияқты болып көрінеді. Үлкен азаматтық, иә. Бірақ ең қиын нәрсе 70-тен бастап жұмыс көбейеді екен. Оны бір арабтың философы 1000 жыл бұрын айтты. Мен оны бір кезде таңғалатын, бұл алжыған шалма деп жаңағы. Сонда бүй дейді ана арабтың философы айтады. 70-тен асқан соң жұмыс жаса, жұмыс жаса, жұмыс жаса. Жүсек бұрын жұмыстың бәрі ол жас кезінде ме, ол егде шағында ма, мысалы қартайған шағында ма, ол еш уақытта жұмыс бітпейді екен. Дұрыс айтасыз. Өйткені адамның миы электростанция. Тоқтамайды. Ми деген ол жаңағы неше түрлі арман, неше түрлі қиял, орындалғандар бар, орындалмағандар бар, неше түрлі қайшылықтар бар. Сонда сен соның ортасында малтығып жүресің, сол жаңағы жалғанның, жалған деген ол бір жалған дүние деген қызық нәрсе ғой. Шырмалып жүресің, сол шырмауықтардан адам құтылу керек, ол үшін құтылу үшін не керек? Рух керек. Дұрыс айтасыз аға. Сосын еңбек керек, жалынбай еңбектену керек. Сол жаңағы қайсарлық керек, шыдамдылық керек, төзімділік керек. Жаңағы ішіңе сыр түйе білу керек. Серік аға, мынау енді рух, қайсарлық, жігерлік демекші елбасымыздың
осы Елорда, Астана қаласының осы жерден таңдауы расымен де бір ерекше бір ерлік деп айтсақ болады. Өйткені бастапқыдан ешкім сенбеді бұл жерде Астананың болатынына. Барлығы бірдей қарсылықта білдірген азаматтар болды, тіпті бұны бір ғажайыпқа балаған азаматтар болды. Бұл мүмкін емес деген де пікірлер айтылды. Ол осында айтайын, мен ол көз алдымызда ғой, сол әлгі 94-ші жылдан бастап кейінгі мысалы жалақы, шәкіртақы, зейнетақы, бәрі енді қысыр отырақ кетті де, барлық байланыстар жүзіліп кетті дағы, ол бір айдалда қалғандай болды қой. Сондай уақыттарда, сондай кезеңдерде осындай бір жаңа осындай ұлы іске ұмтылып, сол ұлы шаруаны орындап мынаған жету деген ол керемет нәрсе. Біздің ол бір бабалардың қасиеті болған. Баяғы біздің баһадүрлеріміз, қаһармандарымыз, қолбасшыларымыз қандай қиын жағдайда болсын, жаңағы қиын тұйыққа тірегенде тұйғындық танытқан. Бұл тұйғындық, бұл сұңқарлық. Бұл қалай болғанда да мынау рух, арман, ол қалай болғанда да жаңағы тәуекелшілдік. Бұл тәуекелшілікке жатады. Нар тәуекелде жаңағы бір үлкен бір іс бастар кезде күш қуатқа ие болып жұмыс жасаса, ел болып, жұрт болып оның бәрін жегеді. Дұрыс айтасыз аға. Енді Елорданың осы сарыарқа төсіне қоныс аударуына ең бастысы елбасымыздың ең бірінші тәуекелшілдігі. Одан кейін сол Елорданы қиып, жылу орындарынан бас тартып, осы Елорданың Астана болатынына сеніп келген бір топ азаматтардың менің ойымша батырлығы деп ойлаймын. Ол үшін өзінің елбасының серіктері де қатарында өзіңіз де болдыңыз. Біз енді көптің ішінен былай келдік қой, енді Астанаға келіп мынау жаңағы осылай көптен көрген ұлт дейді ғой. Алғашқы қарлығаштарының бірі өзіңіз болдыңыз. Мысалы айтайын, қызықты айтайын. Мысалы мен әдебиетшімін ғой. Мысалы Еуразия университетіне 1996 жылдың 10 маусым күні Дихан Қабзыбекұлы келді. Сол жылдың тамыз айында анау Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі профессор Кенжеғали Мыржықбай келді. Енді сол осының өзі керемет нәрсе ғой. Содан көбейе бастадық қой. Сол мына жерде орта бар. Қазір ғылыми ортада бар, әдеби ортада бар, бәрі бар. Қазір енді әгі бес қаруын асынған батыр сияқты жаңағы Астана қазір гүлденген шағы. Біз тіпті бағана бағдарлама барысында айтып жатырмыз, демалам деген адамға қазір баратын жер өте көп, тіпті бір апта уақыт жетпей қалуға деп мүмкін. Ол қызықты айтайын, демалғанды мен қызықты айтайын. Мысалы қарап қазір Астанада неше түрлі музейлер бар. Мысалы қараңыз, мысалы музейлер. Мынау тұңғыш президент музейі бар, ұлттық музейі бар. Одан кейін қараңыз, мына жерде Алжир бар, Ақмолда. Тіпті мынау Қорғалжынға қарай барсаңыз, неше түрлі жаңағы біздің қазақ хандығы тұсындағы неше түрлі жаңағы Бытығай қаласы бар, Бозоқ қаласы бар. Қараңыз, табиғи қорықтар бар. Оны Ұлы Жібек жолында орналасқан ғой. Мына қызықты айтайын. Есіл Нұра бойында Тоғанастың 92 көлі болған. Тоғанастың 92 көлі. Сонда бұл жерде егіншілікте дамыған, мәдениетте, өркениетте бәрі болған, бір кезде әз тәукенің ордасы болған жер, жаңағы қазақ баласы рахаттанып өмір сүрген жер. Сондықтан да қай жерде өзен бар, көл бар. Көл деген қызық айтайын, мысалы қараңыз, мысалы мынау Қорғалжын көліне 700 өзен құяды екен мәшһүр жұрттың айтуы бойынша. Жалпы осы Ақмола облысында бұрынғы есеп бойынша 3800 өзен көл болған. Мына іргедегі Көкшетауда географиялық есеп бойынша 180-190 көл болған. Бірақ бұның бәрі кешегі 20 жылдарында барлығын экологияны бұзып кетті ғой. Бірақ сол қалпына келеді. Мысалы Астананың айналасында орман бар ғой. Кімнің орманы? Елбасының орманы. Мынау енді керемет микроклимат деген болады. Міне жаңа осы елбасы орманында неше түрлі құстар, жаңа аңдар жүр ғой. Міне кім ойлаған кеше, маған Алматыда оқып жүрген кезде жылдарында қазіргіде. Мысалы таңғалатын жағы, сонау сарыарқаның сары белден келіп. Ал енді 70 айтыңыздар ғой. 70 айтқанда менің ұстаздарым бар. Мектепте болған, мектепте оқытқан, университетте оқытқан, академияның қабырғасындағы ұстаздар, оларды ұмытуға болмайды. Мысалы, мынау университет КазгуДегі ұстаздарым, анау Ыбырайым Есенқұлы Маманов, етістіктен лекция оқыған, жаңағы Зейнолла Қабдолов, Тұрсынбек Кәкішұлы, Бейсенбай Кенжебаев, Ханғали Сүйіншәліп сияқты ұстаздарым, солардың арқасы ғой. Академияда менің ұстазым Мырзабек Төрегелді дүйсенов,
Мәлік Абдул есіне сындадық, Әлкей Марғұланың қасында жүрдіқ, Ысқақ Дүйсенбайыптың, Әбілді Тәжібайып, Мұхамеджан Қаратайып, Рахман Құлпердібай, осылардың ақыл кеңесінің арқасында. Енді бір қызықты айтайын, көбі дүниеден осып кетті. Мені мектепте, менің қазір мектепте, мені солтүстік Қазақстан облысында, мектепте қазір 80-нің сеңгіріне шыққан менің керемет ұстазым бар, Мұхтар Әутәліпұлы деген. Сондықтан мынау жаңағы дүниеден озғандар иманды болсын, мынау тірілер аман есен жүрсін деп, бүкіл осы біздің адамның адам болуы өзінің ортасына байланысты. Аға, сізде аман жүріңіз. Рахмақтан тысқары жүз жасаңыз. Бүгінгі мерейтойыңыз құтты болсын. Әттең тікелей эфирдеміз. Әттең тонның келтесі уақытта шектеулі, әйтпесе Астана туралы, өзіңіз туралы таңды таңға ұрып талай әңгіме айтуға болар дегенмен де бізде уақыт шектеулі, аға. Айыпқа бұйырмасыз. Рахмат. Бүгін студиямызға келіп, өзіңіздің 70 жылдығыңызда, өзіңіздің қадірлі ұстаздарыңызды, қастерлейтін адамдарыңыздың барлығын айтып жатырсыз санамалап. Елордамыздың 20 жылдығымен құттықтап жатырсыз. Көптен көп рахмет, аман жүріңіз дейміз. Еліміз аман болсын. Қымбатты телекөрермендер, арнамыздан алыстамаңыздар, бізде шағын жарнама. Бізбен бірге болды. Қандай әдемі гүлдер. Шілде айының үшінші жұлдызы. Құрметті көрермен, тікелей эфирдегі бағдарламамызды ерекше көңіл күймен әрі қарай жалғастырамыз. Ер азаматтар, сүйіктілеріңізге еш себепсіз гүл сыйлауды ұмытпаңыздар. Себебі аруларды қуанту оп оңай. Дәл қазір Алматы студиясындағы менің әріптесім Берік Көшербекұлы сұхбаттасуға дайын екен студия мейманымен. Ендеше рахмет Назерке. Иә, тікелей эфирде таңшолпан бағдарламасы ары қарай Алматы студиясынан жалғасады. Студиямыздың құрметті мейманымен таныс болыңыздар. Республикалық кәсіби әнші актерлар байқауының лауреаты, халықаралық Абай атындағы күміс медаль иегері, Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі, әнші, актриса Ұлбосын Тәжібайқызы бүгін біздің студиямызда қонақта. Қош келдіңіз. Рахмет, қош келдік. Сәлеметсіздер ме, қадірлі өнер сүйер қауым, таңшолпанның тыңдармандары, көрермендері, қайырлы таң. Иә, өзіңізді көргенімізге өте қуаныштымыз, Ұлбосын ханым. Ардақты ағайын, бүгінгі қонағымыз бізге жағымды бір жаңалықпен келіп отыр. Ұлбосын апай, сіз енді қырғыз композиторы Түгелбай Қазақовтың «Жаңбыр төкті» әнін кезінде автордың өзінен үйренген едіңіз. Осы әнді орындап жүргеніңізге біраз уақыт болып қалды, иә, біздің білуімізше. Енді ештен кеш жақсы деп жуырда ғана осы әнге бейнеклип түсіріпсіз. Құттықтаймыз. Рахмет, рахмет. Иә, біраз жылдың жүзі болып қалды әнді орындағаныма. Осы ғана қырғыз елінде бір келеңсіз жағдайлар болып жатты ғой бір. Сол кезде Ақайыптың кетіп баратқан кезінде, сол кезде барып мен өзім Қырғызстанға барып, жаңағы өздерінің әншілері бар, халық әртісі Қырғызстанның, Саламат Садықова деген. Соның орындауында естідім дағы, жүрегіме сондай жақын болды, содан соны іздестіріп жүріп орындап, өзімізге Қазақстанға алып келдім. Жақсылап қайтадан өзіміздің төл өнер аспаптары, мен шаңға өзіміз бар, адырнамыз бар, сасырнайымыз бар, домбырамыз бар, бәрін қосып, өңдеп музыкасын қайтадан жарыққа шығардым өзімнің орындауымда. Сөйтіп мен өзім жүрген академиясында жылда корпоратив болады. Сондағы қазіргі министріміз Арекең Арыстанбек Мұхамедиұлы сол тыңдап, сол кезде осы әнді қайта-қайта кілең өнер жұлдыздары істейді ғой бізде. Солар ұнап, сол күні бір хит болып, содан бері осыны әнді репертуарыма енгізіп айтып келе жатырмын. Сол кезде клип түсірсеңіз деген ұсыныс болды, иә? Сол кісілерден ұсыныс болды, содан енді сәтін, әр нәрседе сәтін саған кезде ғой, сәтін салып осы бір жұмадан ендіген әсті әлі сияс кеппеген. Соның тұсаукесерін сіздерге естіп отырсыздар. Рахмет сіздерге, сіздердің бағдарламаңызға, қызметкерлеріңізге. Ал енді осы бейнеклиптен үзінділерді көрермендердің назарына ұсынсақ дейміз. Мінекей қазір экранға берілуде Ұлбосын Тәжібайқызының орындауындағы «Жаңбыр төкті» әніне түсірілген бейнеклиптен үзінді мінекей. Клип қай жерде түсірілді? Клип Бауыржан Момышұлы мен Шерхан аға Нұртазаның ауылында, Жамбыл облысы, Таразда. Кім түсірді? Руслан деген оператор, сонсын Ғайни деген Әлімбекова, Тараз телевидениясының қызметкерлері. Жалпы бейнеклипті мен өзім интернетте, YouTube-тен толық көріп шықтым. Өте әсерлі, әдемі шыққан екен. Енді жас кезіңізде түсірген біраз бейнебаяндар бар ғой сізде? Бар. Мынау нешіншісі енді?
Ой, бұл мен кеше осы бірақ жұма болды ғой осы түске. Жоқ, жалпы клипіңіздің саны нешеу деймін де? Ой, оны санамадым. Аллаға. Біраз дүние жиналып қалған сияқты ғой. Неліктен дәл осы әнді таңдадыңыз бейнеклипте? Өйткені адамның жанына жақын, жүрегіңді елжіретеді. Енді қалай айтсам болады? Жоғары ноталары көтергенде адамның диапазонын, адамның дауыс тынысын кеңдігін көрсете аласың бұл әнде. Сондай мүмкіндік бар. Әншінің орындау шеберлігін көрсететіндей жағдай мүмкіншілік бар. Осы бір клипті түсіріп жатқанда жаңағы режиссерларымыз, операторларымыз жаңбырды күттік қой. Жаңбыр төгіп, енді әннің атының өзі жаңбыр төкті болған екен, жаңбырдың төккенін, күннің күркіреп шақпақтың шаққанын өз музыкасында да бар ол. Табиғи да соны көрсетуге тырыстық, сонысымен ұнады маған. Жақсы, құтты болсын дейміз Ұлбосын Тәжібайқызы. Енді күні кеше ғана ұлттық домбыра күні елімізде тұңғыш рет атап өтілді. Енді өзіңіз қаншама шәкірт тәрбиелеп жүрсіз, домбыраға баулып жүрсіз жастарды. Осы мереке сізге қандай әсер қалдырды? Ой, өте орынды сұрақ, Берік. Бұл домбыра мерекесі керемет әсер алдым. Ол өнер сүйер қауымның бәрі де керемет әсер алған шығар. Мына батысқа қатты орта буыннан бастап жастар қатты еліктеп кеттік. Тіпті домбыра ұмытуға айналғандай жағдайға кезінде төбесінен қойып қалғандай болып, сен қазақсың дегендей өзін-өзін қазақ екенін ұғындыру үшін, сезіндіру үшін берген бір арнайы берген бір үкім болғандай болып сезілді. Бүкіл қазаққа домбыраны сүйетін өте қуанышты болдық, қуанышта болдық. Сол үшін домбыра күнін арнына кеше мені кешегі сенбілік таңындағы Айқын газетіне шақырып, осыдан интервью алды, домбыра күнін арнына алып, содан керемет әсер алдым. Елбасына рахмет, мәдениет басшысына рахмет, Арыстанбек Мұхамедовна соғысының идеясы бойынша болған шығар. Домбыра күні де біздің қазақтардың бәрінде енді қалай айтады, бөркін аспанға лақтырып қуанды дей ме, солай бір танымсыз қоңыраулар соғылды. Құттықтаудан құттықтау, құттықтаудан құттықтау. Жалпы қуандық. Қазақтың өзінің төл мерекесі домбыра күні. Қазақтың қазақ ететін, айтады ғой Қадыр Мырзалиев, нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра. Сол домбыраны домбыраға арнап, бір күн арнап, соны мемлекеттік дәрежедегі мерекеге айландырған үлкен рахмет. Жақсы, олай болса домбыраны күмбірлетіп, бір асқақтата ән салып берсеңіз. Сіз студиямызға келгеннен кейін бір ән сұрамасақ болмас. Қандай ән орындап бересіз бүгінізге? Енді өз басында домбырамен бастағанмын. Фольклорық ансамблмен де эстрадамен айтып жүрмін ғой. Енді домбырамен өмірді тастаған емеспін, тастамаймын да. Қазір ешкім орындамаған бір ән бар. Қаныбек Сарыбаевтың мәтініне жазылған Тасболат Байымбетовтің әні «Қайдасың қарағым» деген әнді шырқап берейін. Қабыл алыңыздар. Қандайдай төзімді жүрек
Ай, бәрекелді. Көптен көп рахмет өзіңізге. Алғысымызды білдіреміз. Ұлбосын Тәжбайқызы, енді біздің сұхбатқа берілген уақытымыз осылай зымырап, өзінің соңына да келіп қалған екен. Алла. Қысқа да нұсқа осылай бізде. Өзіңіздің таңғы тілегіңізбен қысқа нұсқа қорытындылап жіберіңіз. Қадірлі көрермендер, қымбатты ағайындар, бауырлар, туыстар, арайлап атқан таңдарыңыз әр күні қуанышқа толы болсын. Мерейлеріңіз үстем болсын, дендеріңіз сау болсын. Аманшылықта кездесуге Алла нәсіп етпей, барлықтарыңызға сау болыңыздар. Рахмет. Құрмет көрмен қауым, Таңшолпан бағдарламасында қонақта болған Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі, әнші, актриса Ұлбосын Тәжібайқызы. Ұлттық арнадан алыстап кетпеңіздер. Таң бағдарламамыз ары қарай елорда төрінен жалғасады. Астана әртістер, кезек сіздерде. Я, рахмет берік. Құрметті көрермен қауым, осымен біз бүгінгі Таңшолпанның шығарылымын қорытындылаймыз. Біздің арнаны таңдағандарыңыз үшін көп-көп рахмет. Аман болыңыздар. Таңшолпанның шығармашылық және техникалық ұжымының атынан Жансерік Песеев, Назерке Нұртас және мен Баян Бақкелді шаңыраққа бақ тілейміз, және ол баянды болсын. Сау болыңыздар, аман болыңыздар. Ертең эфирде қайта қауышқанша.